Қайырлы таң, қазақ елі хабарнасының тікелей эфирінде таңғы хабар бағдарламасы басталды. Иә, қайырлы таң қымбатты көрермен, осындай керемет күнде мәнді де мағыналы ақпараттарымызбен жан жадыратар жаңалықтарымыз өздеріңізге арналады. Күшті айттыңыздар. Екі күн дайындалды. Екі күн жаттаттыңыз. Ал құрметті көрермен, алдағы үш сағатта сіздерге керемет көңіл күй сыйлаған Найнұр Бабаева және мен Асхат Асқарылдаймыз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар, хабар арнасы қосулы болсын. Экран алдына жайғасыңыздар. Енді демалыс күндерді керемет жақсылап өткізді, жақсылап демалған боларсыздар. Экран алдына жайғасып, үш сағат бойы керемет көңіл күйде отырғыңыз келсе, ол үшін таңғы хабарды көрсеңіз болады. Қалайсың, Айнұр? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы, аман сен. Не жаңалық? Әдеттегідей сұрақ. Баршаңызға қайырлы таң, құрметім, көрермен. Жақсылап демалған боларсыздар, демалыс күндеріңіз жақсы өтті деген ойдамыз. Енді аянбай жұмыс істеу керек, еңбек ету керек, аяқты көтеріп демалған жақсы, бірақ жұмыс істеп ақша тапқан оның нанын жеген одан да тәттірек емес. Сондықтан жұмыс істеп ақша табу керек, жұмыс істейік, аянбайық, еңбек етейік. Не жаңалық болды? Демалыс күндеріңіз қалай өтті? Не жаңалық, біздің үйде құда күттік, жаңағыдай туысқан қайын сіңілімізді ұзаттық, Атыраудан құдалар келді. Сендер құда күттіңдер ма? Иә, сондай салт бар ғой. Иә, 3-4 үй шақырады ғой? Иә, 3 үй шақырады, сол 3 үйдің бірі біз болдық. Атыраудан құдалар келді, жаңағыдай сәлем салып сабақ аласың. Иә. Жаңағыдай. Қалай, иә. Береді ғой. Анау, сен... Қалтамыз ол жалы болып қалды. Ән айтпадың ба? Атырау, Ақтау жақ, кәдім сен ән айтсаң бар ғой, ойбу, кәдімгідей жаңында олардың үші өзер, өнерді бағалап, жомарт кісілер көп қоқты негізді, сондай өнеріңді бағалап ақша береді. Құда күттіңдер, басқа не жаңалық? Басқа жаңалық, мың ойланып, мың толғанып, ақыры вакцина салдым. Өзімді жақсы сезініп отырмын, кәдімдей уайымдадым, енді әртүрлі естіп жатамыз ғой. Бұл нешесін салдың сен? Біріншісін енді салдым. Иә. Енді вакцина салғаным дұрыс қой, салдырғаным дұрыс. Бірақ енді елдің бәрі сақ қойды ғой. Жоқ, енді мен ол кезде аяғым ауыр болды, өтпелі болдым. Осы қазір ғана келді емес па Америкадан Pfizer? Иә. Аяғы ауыр келіншектер және аяғы ауыр ма? Жоқ, кішкентай сәби бар аналарға арналған вакцина енді келді. Сондықтан да қазір салдым, және шыны керек қорықтым, уайымдадым. Енді кейбірлер ауыр көтерді деп, ауыр өтті деп жатады ғой. Иә, жеңіл өтті ма? Иә, мен өзім білесің ғой, тұмау жетет, аура берем, сосын ойладым, мүмкін қатты ауыратын шығармын деп, бірақ ту-ту-ту. Қолымның мына жері ғана ауырғаны болмаса. Сен бұны қандай мақсатта салдың? Енді бірақ енді біріншіден өз денсаулығың үшін ғой енді. Негізі енді вакцина салдың, енді шетелге. Сен тағы да бір болашақ бағдарламасымен кетейін деп отырсың ба Америкаға? Себебі Америкаға Pfizer вакцинасын салмағандар кіргізбейді екен. Америкаға кіргізбейді? Иә. Америкаға барайын деп отырсыз ба тағы? Америкаға енді барсаң 2 жыл жырлайын десе тағы да. Көре алмайсың, е? Айтып қалу керек қойсың. Шетелге бар. Негізіше, Айнұр, жаңа жыл келе жатыр ғой. Иә. Жаңа жыл келе жатыр, мейрам келе жатыр. Бір мейрамды ше, мен өз басым бір үйге барып, бір ауылға барып, қарсы алсам ба деп ойланып отырмын. Ойбай, сенен басқа қандай, басқа әңгіме естимін деп ойламадым да сенен. Енді жерде. Ауылыңның патриотысың ғой сен. Мен керісінше жолдасым күнде миына құйып жүрмін ғой, кеттікші жаңа жылды басқа бір жерде қарсы алайық, шетелде деп. Ой, бұл... Балам күнде айтады, жаздан бері. Иә. Теңізге барам, ойнап отырса да әңгімесін бірінде, алдында суға түсіріп отырсам да, ана үлкен ваннада су толтырып отыр ғой, сол есіне түсіп кеткен шығар, суға түсіп отқаны. Мама, давай, мен бір күн сабаққа барам, сосын біз теңізге кетеміз дейді ғой. Мен папаң айтса деп мен де қоймаймын ғой. Енді сенің жаңа вакцина салдым дедің, вакцина салып шетелге көшіп кетейін деп жатқан жоқсың ба деп. Бәрі қазір қарап отырсаң әлеуметтік желіге, жаңа Инстаграм бар, Фейсбук барлығына қарасаң, осы көбінесе біздің өнер адамдары шетелге көшуге құмар болыпты қазір, байқадың ба? Байқадым, иә, көбінесе Түркиядан пәтер алып жатады, иә. Иә. Бір Түркияның өзіне қан мыңға жуық адам көшіп кеткен ба осы соңғы кездері? Енді ол жаңағы лираның...
төмендеуі ма? Негізі, мен естідім, осы қазір сол Түркиядан, Түркияның кез келген қалаларынан кәдімгі үй алу қатты қиын болмай қапты қазір. Иә? Енді оны кейін талқылайық, бірінші тақырыпты бекітіп алайық. Сол ғой, енді айтып отқан сол бір шетел туралы бір сондай тақырып. Яғни шетел болса шетел, бірақ шетелге саяхат туралы бізде болды, иә? Енді шетелге кәдімгідей түбегейлі көшіп кету жайында талқылайық. Иә, шетелге көшіп кету. Шетелге негізі көшіп кетуге қалай қарайсыз жалпы? Жақсы қараймын. Несі жақсы қарайсың? Жақсы тәжірибе ол негізі. Шетелге көшу ма? Енді оны тақырыпты бектейік. Шетелге көшкім келеттіп, осында тақырып алайық, тақырыпты бектейік. Құрметті көрермен, сіздерді ойларыңызды, пікірлеріңізді айтсаңыздар болады. Шетелге бір көшкісі келіп жүрген жандар болса, ойларыңызды айтыңыздар. Не себепті көшесіздер, неге маған салса, негіз... Енді мен сондай бір мүмкіндік туатын болса, бір мүлдем көшіп кету емес. Арасында барып бір үй алып қойып, арасында барып бір демалып, бір айға, екі аптаға... Әр адамның арманы шығар. Түркияға сөйтіп, қаншадан болып жатыр екен үйлер? Оны білмеймін, қазір алдағы уақытта көріп жатармыз. Алдағы уақытта көрейік. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, ассалаумағалейкум. Хабар арнасының тікелей эфирінде таңғы хабар бағдарламасы ары қарай жалғасады. Шетелге көшкім келеді. Адамдардың барлығы қазір неге шетелге көшуге құмар болды? Негізі үлкен жастан орта жасқа қарағанда қазір жастардың шетелге көшіп кетуі көптеп кездесіп жатыр екен негізі. Статистикаға сүйенетін болсақ, неге шетелге көшіп жатыр қазір? Неге деймін мысалы, Айнұр, мен оған қарсымын өз басым. Өзге елде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан болып, өз еліңде бақытты ғұмыр кешіп, мысалы байқап отырмыз ғой, осы біздің жандай туған елімізді, туған жерімізді сағынып келдік деп, осындай біздің қандастарымыз келіп жатқан кезде кәдімгі олардың анау елге деген сағынышы, отанға деген сағынышын көргенде кәдімгідей бір риза болып қаласың. Біздің кәдімгі анау туымызға дейін кәдімгі құрметтеп, қастерлеп өткенде көрдің ғой бағдарламамызды. Мен риза болғам сол кезде, ертең сондай ғып елін сағынып жүрмей ма деймін да. Ол рас, негізі өз еліңнен жырақта жүргенде өзіңнің ұлтыңды, дәстүріңді ерекше қастерлейді екенсің. Ерекше сағынасың, күнделікті мына жерде мән бермейтін, үйреншікті болып кеткен нәрселер өзге елде жүргенде кәдімгідей сағынасың, қадырын білесің. Е, сондықтан, бірақ сен жалпы шетелге көшуді негізі қолдайсың ғой негізі өз басың? Менің ойымша, егер адам соны қалап тұрса, сол үшін білім алса, талпынса, өзіне сондай арман қойса, мақсат қойса, неге бармасқа, неге көрмеске. Себебі шетел көрген адам, мен ылғи айтам ғой, ой өрісі кәдімгідей кеңейеді, өмірге деген көзқарасы, адамдарға деген көзқарасы өзгереді, сабырлы бола бастайды, мынандай қанша ма. Әсіресе жаңадай үлкен мегаполистерде, Европада, Америкада жүрген кезде, үлкен қалаларында бұжынаған адам әртүрлі кәдімгідей өтіп жатады. Киген киімі, шашы, түрі, барлығы әртүрлі. Кәдімгідей, мен бір жақта Қазақстанда көбіне барлығы бір қалыпты ғой. Ер адамдар сол более жаңадай қалай айтады. Мен шетел туралы әңгіме айтып, тілімде өзгеріп бара жатқан сияқты ма. Біздің елде адамдар барлығы көбіне бір келкі, да, мысалға 30-ға дейін барлығы үйлену керек, астында көлігі болу керек, пәтері болу керек, жәндай таңнан кешке дейін жасайтын жұмысы болу керек, деген секілді барлығының өмір сүруі бір келкі. Кейген кейімімізде ер адамдар көбіне қара, сұр реңді кейімдер киет, мынадай көйлектер тек жүргізушілер киеді. Асхаттың үстіндегідей гүлді көйлекті дейді. Айнұр, негізі шетелге адам ой өрісін дамыту үшін көшпейтін сияқты менің ойымша. Барынша сол қайтсам, ақша тапсам, көп ақша тапсам, байып кетсем деп көшетін сияқты менің ойымша. Бір менің кәдім класстасым бар өзімнің, кәдім 11 жыл бұрын бірге оқыған класстасым. Бірінші Польшаға жұмыс істеуге кетті, шетелге жұмыс істеуге, сол жаққа кетті. Одан кейін ол жақты ұнатпай
Германияға кетті. Қазір Берлин қаласында жұмыс істеп жатыр. Енді әңгімесін тыңдасаң, мен барғым келмейді дейді Қазақстанға. Мен осы жақта қадым, енді олардың айлығын көрсең оның. Біздің теңгемен есептеген кезде, өткенде сол балалар болып өзіміз есептегенбіз айлығын. Біздің теңгемен айына 2 миллион 150 мың теңге табады екен. Ол қандай жұмыс жасайды? Ол құпия десеңді. Кәдімгі қара жұмыс па? Жоқ, қара жұмыс емес. Жақсы жұмыс. Ол кәдімгі анау не ғой? Программист дейді ғой, кәдімгі программалар не қылатынын ойлап табады, сондай жігіт. Айына біздің ақшамен 2 миллион 150 мың теңге айлық алады екен. Енді ол жақта ол айлық түкке тұрмайтын шығар. Себебі ол жердің жаңағыдай пәтер ақысы бар, азық түлігі барлығы қымбат қой. Соның барлығын есептегенде, иә, ол ақшадан түпте қалмайтын да шығар. Енді қазір біреудің ақшасын санамай қояйық. Шетелге көшім келеді деген әңгімені қазір жалғастырамыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, тағы да қайырлы таң дейміз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз шетелге көшкім келеді деп аталады. Яғни шетелге қарқынды түрде жастарымыз енді көшіп жатыр, сол жаққа қарай ұмтылып жатыр. Көптеген кәдімгідей білікті мамандарымыз кетіп жатыр, иә, шетелге. Ол енді проблемалардың бірі бүгінгі таңдағы, сондықтан да осы тақырыпты талқылап отырмыз. Хабарласып ойларыңызбен бөлсеңіздер болады, егер сізде сондай мүмкіндік болса, қай елге көшер едіңіз және де неліктен, немесе сол жастар жайында, көшіп жатқан жастар жайында айтар ойыңыз бар ма, пікіріңіз? Айнұр Бабаева, хабарласқан көрермен бар ма? Жарай. Ұлы дала атасы Бекмұрат атамыз қоңырау шалып тұр екен. Ассалаумағалейкум ата! Ассалаумағалейкум алашұрты! Қайырлы таң! Алашұрты, ассалаумағалейкум, ата қалайсыз? Жақсы, өздеріңіз қалдарыңыз қалай, жақсы ма? Жақсы ата. Алматы күн жылы ма? Күн жылы енді суыдау, салқындайдау. Солай болды. Е, бірнеше күн болды жылы болып тұрғанына. Сіздерде қалай болып тұр ауа райы? Бізде сол орта ғой, орта. Қыс қой бірақ? Плюс 3 градус болып тұр. Қазір таңертең плюс 3 градус. Атау! Оу! Мынау шетелге көшкісі келіп жүрген, шетелге кеткен адамдар туралы не айтамыз? Енді оны дұрыс емес деп есептеймін өз басым. Әрине дұрыс айтасыз. Алдымен өзімізді толықтырып алуымыз керек қой, өзіміз санымызды көбейтуіміз керек. Шетелге көшіп не қыламыз ол енді? Иә. Мен енді туристік сапармен сол 1970 жылдары Испанияға барып қайтқам. Испанияға? Иә, Испанияға. Мықсыз ғой ата. Иә, Испанияның. Менің арманым Испанияны көру. Иә, Испанияны көріп, мандарин, лимон, апельсин дегенді сонда көргенбіз бірінші рет. Ол жаңа біздің Алматының алмасы сықылды, осы көшенің бойын барды өсіп тұрады екен. Өзіп алып жүре бересіз енді, қалтаңызға салып, жайлап. Сонда бір таң қалып қайтқан жағдайымыз бар енді, одан бері қанша 50 жыл өтіп кетті ғой енді. Бірақ енді осы жасқа келгенде ешқайда көшпей ақ қоямыз ғой, қайда барамыз көшкенде? Әрине. Көшсек Шу қаласына барамыз, көшсек Таразға барамыз, көшсек Алматыға барамыз. Басқа баратын жеріміз жоқ енді, ол шетелге көшудің өзі қажет жоқ нәрсе ғой енді. Біздің Мойынқұм ауданында уақытында грек, немістер көп тұрды, немістер. Сол немістердің барлығы бір уақыттарда көшіп кетті ғой, өздерінің Германиясына, Берлинге көшіп кетті. Иә, иә. Содан кейбіреулері сол жақты жақтырмай қайтадан қайтып келгендері де бар. Қайтып келгендер де бар, иә, сол жақта тұрмайды. Мойынқұмның жақсы жері жоқ екен, Германияға бекер келіп біз деп сол немістердің өзі кейбіреуі қайтып келді. А кейбіреулер ұялды ма, қайтып келмей жатыр әлі енді. Қалды ғой сол жақта енді. Сондай ақ сол шетелге көшудің енді ешқандай реті жоқ сықылды ғой енді. Біз өзімізді өзіміз толықтырып айтылмай, толықтырып алуымыз керек қой, халқымыздың өзі саналы, сапалы, білім алудан ешқандай жалықпаған халық қой енді. Сонда жақта не іздеп береміз біз енді? Ұруды іздейміз ба, темір іздейміз ба, алтын іздейміз ба? Оның бәрі өзіміздің жер байлығымыз жетеді ғой. Менделеевтің 100 элементінің 95-і Қазақстанда тұр, Менделеев элементтерінің барлығы. Сонда не іздеп береміз деген сөзім ғой енді. Қой бақса қойымыз бар, егін ексек егініміз бар деген сықылды ғой. Сондықтан көшудің реті жоқ деп ойлаймын мен өз басым сондай. иә Не өзіңіз қалай ойлайсыздар екеуіңіз? Асхат пен Айнұр. Сіз Айнұр, ата, сіз бастысы эфирден алыстамаңыз. Біз бағдарламаның соңына дейін осыны талқылаймыз. Иә. Дұрыс, біліп отырмын ғой, соңынан 31-дегі шақыру не болды? Айнұр.
31-дегі шақыру? Иә, 31-дегі шақыру. Атаң шақырсыз? Бұйырса, бұйырса. Бұйырса, міндетті түрде ата сізді күтеміз. Сізге тағы да хабарласады біздің редакциядан. Я осыдан 5 күн бұрын айтылған енді, шақыру деп 31-ді айтып қойды жабы. Қайырды сені сағат айтылмай тұр ғой. Иә. Жақсы ата. Алдағы уақытта тағы да бұл жайында толығырақ айтамыз. Яқымбат көрермен, біздің тұрақты көрермендерімізде осындай тамаша мүмкіндік. Бізде де сондай қуанышты сәт болғалы тұрмақ. Яғни 31-ші желтоқсан күні жаңа жыл қарсаңында біз осы эфирде, осы студияда біздің тұрақты көрермендерімізбен жаңа жылдық бағдарламаны өткіземіз. Сондықтан, құрметті көрермен, экран алдынан алыстамаңыздар, бізге байланысқа шығып, қоңырау шалыңыздар. Қанша адамды шақырамыз эфирге? Білмедім. Нақты белгісіз. Санында шектеу жоқ? Иә, шектеу жоқ. Сондықтан, кімдер шақырамыз, оның барлығын біздің әріптестеріміз сіздерге айтатын болады, жеткізетін болады. Кімдер келеді? Енді біздің жағында ұлы дала атасы Бекмұрат атамыз міндетті түрде келеді. Енді біздің ұлы дала Бекмұрат атамыз бағдарламаның басынан біздің тұрақты көрерменіміз ғой. Бағдарламамызға батасын беріп, осы жерде атамыздың батасын алып, жаңа жылы бағдарламаны әдемілеп өткіземіз, құрметті көрермен. 31-ші желтоқсан. Сондықтан барынша белсенді болайық, қоңырау шалыңыздар, барлығыңыз келіңіздер, сіздерді қатты жақсы көреміз. Бір жаңа жылдық бағдарламаны әдемілеп өткізейік. Айнұр, хабарласқан көрерменіміз бар. Мен соны айтайын деп отырмын ғой. Қайырлы таң, сіз хабардасыз. Гүлсара апай. Қайырлы таң, Гүлсара ханым. Қайырлы таң. Асхат пен Айнұр. Иә, қайырлы таң. Мына өткен мейрамдарыңмен екеуіңнің. Рахмет, өзіңізге де мейрам құтты болсын. Таң хабар ұжымының. Және мына келе жатқан жаңа жыл мейрамыңыз құтты болсын. Осындай тек мейрамдарды күліп сендерді көріп отыра берейік. Мынау бүгінгі тақырыптарына келсек, жаңағы шетелге көшкім келеді деген. Иә, иә. Бірақ негізі шетелге қыдырып, туристтікке жаңағы көріп қайту керек. Ал бірақ тұру деген енді ол қиын ғой, өзінің мысалы елін сағынады. Әрине. Оған енді анау жүрегі жібімейтін, жүрегі қаттылар тұратын шығар деп ойлаймын өзім жаңағы шетелге. Иә. Жаңағы мынандай жаңа мақал бар ғой, жаңағы кім Асхатты айтып кетті, мен жаңа өз елімде өзге елде ұлтан болғанша өз еліңде сұлтан бол деп бәрібір өзіңнің туған жеріңе жетпейді Қазақстанға. Тамашалап қайту керек енді жаңа Түркияға, жаңа немене ана кісі айтқандай Испания, Барселона ма немене сояқтарға күшті жерлерге жаңағы көріп қайтқанға не жетсін ақша болса, қыдырып келіп. Ал бірақ тұруға мен өз басым қарсымын. Бірақ енді амал жоқ, қазіргі жастардың бәрі оқып жатыр ғой шетелде. Олар енді шетелде оқып сол жақта қап кетпей өзіміздің Қазақстанға келсе екен. Сондай жақсы білікті бізге мамандар керек қой, мысалы дәрігерлер, мұғалімдер, солар қалмаса екен деп тілеймін сол жақта оқып. Жаңа жұмыс істейтіндер бар, олар да өзіміздің елге оралып жақсы жұмыс істесе екен деп ойлаймын. Бұл шетелге көшіп сол жақта тұруға дәл басым қарсымын, шынымды айтсам. Бірақ қыдырып келу керек. Менің айтарым осы, бүгінгі күндеріңе сәттілік тілеймін. Әдемі боп, жақсы боп, керемет боп отырсыңдар. Рызамын. Рахмет сендерге. Жақсы, Гүлсара ханым, хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Енді сіздің пікіріңізбен Асхат толықтай келісетін болар, иә? Иә, әрине, толықтай келісем. Сен келіспейсің бе? Мен жартылай келісем, жартылай келіспеймін. Бағдарламамызға жалғастырамыз, құрметті көрермен. Айнұр, ал сен білесің бе, бірінші жүргізуші, Түркия статистика институтының деректеріне сәйкес шетелдіктер арасында жылжымайтын мүлік сатып алу саны бойынша қазақстандықтар 9-шы орында тұр екен. Отандастарымыз биыл 1171 сатып алу шартын жасасқан. Бұл 2020 жылғы жалпы саннан 2.18%-ға жоғары екен. Негізі менде күнде емес, енді арасында жолдасым айтып тұрам, пәтер алып алайық та Түркиядан деп. Қазір неге, не себепті? Қазір енді лира түсті ғой. Қазақстандықтар үшін арзандады мүлік. Иә. И пәтер Түркиядағы. Сондықтан да, иә, ол қайтадан көтерілмей тұрғанда алып алу керек. Тіпті кейбір адамдар айтып жатады ғой, кәдімгі өзіміздің қалада Алматыдағы пәтермен бірдей бағаға алуға болады деп. Иә, Алматы мен Елордада, Астанадағы бағаларға алуға болады екен. Рахат емес па, пәтеріңді алып қоясың. Мен естігенім, жылына бір екі рет демалысқа барасың,
өзің елде жүргенде жалға беріп қоясың. Біз уақытан пәтер алып қойсақ ше, андай неге квартираға беріп қоятын сияқтымыз. Мен сол қайтып айтып отырмын, жалға беріп қоясың. Уақытта ондай бар ма екен, жалға беріп қою? Бар ғой әрине. Барлық елде бар шығар. Мен естігенім ол жақта былай екен, жалпы Түркия елінде біз мысалы екі бөлмелі үйді, кәдімгі екі бөлмелі деп айтамыз ғой, ол жақта екі бөлмелі үйді кәдімгі біз сияқты бір бөлмеге саналады екен. Үш бөлмеліктер екі бөлмеге саналады екен. Америкада да солай. Америкада сондай ма? Иә. What? Солай естігем. Неге ондай екен? Жаңағы біз ше енді зал ғой, жаңағыдай теледидар қарап диванда отыратын бөлмені олар есептемейді. А бөлмеге санамай ма? Иә, жатын бөлмені есептейді да. Бедрум дейді ғой. One bedroom, two bedroom. Жатын бөлмені есептейді. Біз байқ соны айтып білмейміз ғой, әйтеуір біз өткенде есіп соны таңғалған ғой, соны айтып отырмын. Бір бөлмелі үйде де қаншама адам бірге тату тәтті тұрамыз ғой, иә? Иә, соны айтамын. Бір бөлмелі үйде тату тәтті өмір сүріп жатырмыз. Бірақ енді сол шетелге көшу деген білмеймін мен. Қиын сияқты. Мақұл бір... Саған қиын сияқты, сен барғың келмейді, себебі сен қателеспесең мүлдем шетелде болған жоқсың, иә? Иә. Оның несі бар оның? Енді сондықтан да сен... Сонда мен шетелге көшу үшін... Білмейтін нәрсе болғандықтан саған ол қиын сияқты болып көрініп тұр. Жоқ, маған шетелге барған ұнайды, кімге ұнамайды дейсің, барып қыдырып демалып келген... Ұнайды, бірақ әлі барған жоқ, ұнайсың. Ой, Бішкек көрген жоқпыз ғой, біз Дордой базарын көрген жоқпыз ғой. Кішкене өзіңе алға мақсат қойсайшы. Мақсат қойсайшы. Сүйтші осы жаңа жылда барлық алдына келер жылға мақсат қойады. Кәдімгі қағазға пункт-пунктпен жазып қояды. Ең бірінші пункт сол шетелге барып демалам деп өзіңе мақсат қойшы. 2022 жоспар қойдым өзім. Қандай? Оның ішінде шетелге бару жоқ, бірақ үйге ремонт жасау керек деген. Сөйтіп-сөйтіп қақ бітеміз ғой біз. Ең болмаса көрші елдерден бастасайшы. Со біздегі сол нәрсе білмеймін, бұл дұрыс па, дұрыс емес па? Ақшамыз бола тұра шетелге барудың орнына жоқ. Өзіміздің аяйымыз ба? Иә, одан оған ақша, шетелге ақша қортқанша, одан да осы той жасайық. Иә, той жасайық, қонақ шақырайық. Үйдің мынау жыртық жерін жамайық, үйде демелеп алайық деп сондай ойлаймыз ғой кілең. Ол да дұрыс бір жағынан, қалай ойлайсыз? Хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы таң, сіз хабардасыз. Алло. Жаздира ханым, сәлеметсіз бе? А, сәлеметсіздер ме, қайырлы таң. Қалайсыз? Жаттығу істедім жаңа. Енді тақырыптарыңызға байланысты. Менің қызым, Жанара деген, қазір Дубайда тұрады. Екі жыл болып сонда жұмыс істейді, сол жаққа тұрмысқа шығып кетті. Сосын біз енді қатысы болғандықпен, ол нетпеді, көнбеді. Неге дейсіздер ғой? Ол төрт тілді меңгерген, еркін сөйлейді ағылшынша, қытайша еркін сөйлейді. Осында жұмыс істеді Қазақстанда, бірақ жұмыс таба алмады өзіне, қалай лайықты. Жазира ханым? Ау, иә, иә. Қызыңыздың жолдасы қазақ азаматы ма? Жоқ, араб. Араб? Араб, вау. Кәдімгі біріккен жаңағыдай араб әмірліктерінің азаматы ма? Египеттен. Ау, Египеттің арабы. Біз осы бір ай бұрын барып келдік Дубайға. Аха. Ол Қытай компаниясында жұмыс істейді, аудармашы болып. Қытай тілінен ағылшынға аударады, ағылшыннан орыс тіліне аударады. Сондай жұмыс мында табылмады Қазақстанда. Астанада жұмыс істеді, посольствода істеді, мында Тәжікстанның. Сосын өзі тілдерді ешқайда қолдана алмаймын деді осы жақта. Сосын шетелге кетіп қалды жұмыс деп. Сосын енді біз қарсы болдық. Енді Жазира ханым, сіз қызыңыздың таңдауына қалай қарсы болған жоқсыз ба? Біз барып қарсы болдық қой бүкіл семьямызбен, бірақ ол айтты, мен енді осы жақта қаламын. Осы жақта жұмыс істеймін. Сосын барып келдік, біз көріп келдік, жақсы. Енді екеуі де жақсы жұмыста. Сосын көндік, енді не істейміз, амал жоқ. Сонымен айтар дегенім бар ғой, көп жастар біздің ең білімді, сондай жастардың көп шетелге кетіп жатыр. Менің мысалы бір танысымның қызы Лондонға кетті жұмыс істеп, тоже Лондонға күйеуге шығып кетті сол жаққа, Французға. Ол да осы Астанада жұмыс істеп отырып, Лондоннан бір жақсы жұмыс тауып сол жаққа кетіп қалды. Сондай жастар қазір, білімді жастар кетіп жатқан көп. Жаңа Асхат өзің айттың ғой, досым Германияға кетіп қаншама жақсы ақша табады деп, сол ақша қылып кете ма, не болмаса өздерін
қалай білімдерін сол жақта не тема білмедім. Иә. Рахмет, апай. Аха, рахмет. Қызыңыз бақытты болсын. Жақсы сау болыңыз. Бұған не дейсіз? Асхат, байқайсың ба? Нені байқа? Ата-аналар алдында бір инстаграмда да көрдім. Қазақтың қызы афроамерикандық шығар, қара нәсілді жігітке ұзатылып бара жатқан анасы көзіне жас алып, тілегін айтып жатыр да, енді сені біз шетелге білім алсын деп жіберіп едік негізі деп. Бірақ сол жақтан жаңадай сүйген сол жақтан тауып жатыр да, шетелге білім алуға жіберудің де өзіңдік бір қауіпі бар екен, е? Қорқыныштығы. Мен негізі, бірақ бірден айтайын десең, қазір біреуге ұнамай қаласың, сондықтан іштен айтпай қойшы, ең бастысы бақытты болсын деп кішкене қысқа ғана жабыстайық болды. Хабарласқан көрермен бар екен, қайырлы таң, сіз хабардасыз. Алмапай! Қайырлы таң! Қайырлы таң! Мына бала қасымда өте әдемі керемет болып отырсыңыз. Адамның пікірін оятатын осындай тақырыптарыңыз әдемі да сіздердің. Енді шетелден көшіп келмедік па біздер? Осы балдар үшін өзім Түркменстанда туылып өскен білем 25 жыл өмір сүрдім. 25 жыл Қарақалпақстанда өмір сүрдім, Өзбекстанда. Күйім қазақ мектебінің директоры болды. Но все равно екеумізден балдарды осы қазақ тілін үйренсін, қазақ мектепте оқысын деп осы жаққа жұмыстарын тастап, директор школды тастап, күйім балдарды осы жерге әкеліп біздер, қызы Алматыға. Но Алматыда тұрам, былтыр күйім қайтыс болып кетті 20-да, мектепте мұғалім болды, балдарымды оқытып беріп кетті. Қазір біреу ағылшын, біреу не тіл, осы мен бауырымды былай қалай көзімінен көрдім. Қазір Россияда тұрады, немерелері бар, нелері бар. Я не люблю деймін ба, шетелге кетуге құлқым жоқ шыны керек. Ұлымда сол Америкаға кетем деп ары-бері неғылып етті берген жоқпын. Өз баспа елді сұлтан болғанша, өз еліңді ұлтан бол деген нақыл бар ғой. Әрине. Мына балам әкен директор школа болды, қанша районда да істеді, соны тастап бізді, сіздер осы жерде қазақ тілін үйренсін, ертең жаңағы өзбекше сөйлеп отырмасын деп осы қазаққа келдік. Енді мен көшкім жоқ Қазақстаннан басқа елге. Өз еліміздің нанын айтпай, шайын айтпай, ол басқа елге барып нан тапқанша көріп жүрмін бәрінде. Өз елімізде ұртан болғанымыз дұрыс шыға деймін. Басқылаға тұрмысқа шыққан көршіміздің қызы бар еді, қазір жылайды ғой. Кәдімгідей біздерді сағынады, елді сағынады. Соның үшін айтарым, өз еліміз, осы Қазақстан өрлей берсін, өсе берсін. Осындай қандай керемет ой тудырады, адамға пікір оятады. Осындай қызықты передачыларымыз, сіздердің тақырыптарыңыз өте әдемі. Сіздерге бақыт тілеймін. Рахмет, апай. Аман болыңыз, қоңырау шалғаныңызда көп рахмет. Менің бір досым бар, неден Өзбекстаннан көшіп келді. Енді кезінде сол жаққа көшіп кеткен ғой, сол Өзбекстаннан келіп, қазір қателеспесем келгеніне 10 жыл болды. Бірақ осы алғашқы келген жылдары сол өнер академиясына бірге түскеміз, ол да түсті, сол кезде қатты қиналатын жанда, енді бұл жақтың жанда... Жоқ, тілден болған, тілден емес. Енді тілді біледі ғой енді, сол жақтың қазақтары болған ғой. Тілді біледі, жағы бұл жақтың жанда ақшасы, бұл жеге барып жанда не саудаласу деген жағынан, ақша жағынан кішкене барынша қиналып, сөйткен енді-енді үйреністі ғой, осы жаққа енді-енді үйренісіп, сол істеп жатыр. Сондықтан шетелге білмеймін, елестетемін, айнұрше, шетелге көшіп кету деген ше. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, тағы да қайырлы таң дейміз.
Эфирде таңғы хабар бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Бүгінгі біздің қозғап отырған тақырымыз шетелге көшіп жатқан біздің отандастарымыз жайында, яғни шетелге көшкім келеді. Оған не себеп деп ойлайсыздар, жалпы қолдайсыздар ма, қолдамайсыздар ма? Дәл өзіңіз шетелге көшермедіңіз, көшсеңіз қай елге және де неліктен көшер едіңіз? Хабарласы бізге қоңырау шалсаңыз болады, хаттарыңызды жолдасаңыздар да болады. Қайырлы таң, таңғы хабар. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік. Бүгінгі тақырыпқа байланысты айтсам, мен шетелге барғым келмейді. Одан да Бурабайға, Шымбұлаққа барғым келеді дейді. Яғни... Қай қаладан жазып тұрсыз? Егер Алматыда болсаңыз, баруға болады. Басқа қалада болсаңыз да ешқандай қиыншылығы жоқ, келіңіз, барыңыз. Негізі Асхат, ол заңдылық деп ойлаймын да, мысалға, ауылда жүрген жастардың барлығы қалаға қарай ұмтылады, қалаға бар білім алғысы келеді, жұмыс жасағысы келеді. Ал енді қалада туылған азаматтар енді қайда барады? Одан әрі қарай шетел асқысы келеді. Ол менің ойымша заңдылық. Адам өзіне алға қарай ұмтылады, сондай мақсат қояды. Оның ешқандай бір зияны жоқ деп ойлаймын. Барып, бірнеше жыл тұрып келсе, кәдімдей басқа адам болып келеді. Қайталап айтам жаңадай, ой өрісі кең, бір өмірге деген көзқарасы өзгеріп, сабырлық танытып кезгелген жағдайға ше, адам сондай болып келеді. Хабарласқан көрермен бар екен, Талғат ағамыз қоңырау шалған екен, қоңырау қабылдай. Қайырлы таң, сіз хабардасыз. Ассаламу алейкум аға. Әлкім салам, Айнұр, Асхат, қалдарың қалай, жақсы? Жақсы аға, өзіңіз қалайсыз? Жақсы мұны, біраз хабарласпай кетіп едім. Иә. Енді бүгінгі тақырыпқа келетін болсақ, шетелге кетсе ешқайсысына қарсы емеспін, мен өзім шыққан демеспін, өзім көп нетпеймін. Шығатында шықтым, былай қыдырып барғым келеді, бірақ мен уәжім басқа еді. Анада жаңа 16-90-ның алдында айтып етіптер ғой, Шерхан ба, сіз ба? 16-сы күні берекелік таң хабар болады, алтауымызда шығамыз, 4 сағат бойы жүргіземіз деп. Сонда болмай кетті, 31-де тағы да сөйттімей ма, мен сондай күтіп едім 16-сында болатын таң хабарды, алтауда шығады деп. Сонда болмай қалды. 31-де де сөйтіп жүрмей ма, 31-де болсыңыз да әрсетіне. Соны айтайын деген басқа бәрін жоқ. Рахмет. Байланыс үзіліп кетті. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, біз жалғастырамыз. Инстаграмға келген хаттарға кезек берейік. Вау, анан таба беріңіз. Біздің тұрақты көрермендеріміз Инстаграмда не деп жатыр екен. Құрметті көрермендер, дәл қазір хабар арнасының тікелей эфирінде ғана емес, әлеуметтік желі таңғы төменгі сызықша хабар Инстаграм парақшасында тікелей эфирде отырғанымызды естеріңізге саламыз. Қайырлы таң баршаңызға деп Жанара хатын осылай бастаған екен. Қайырлы таң болсын. Мүлдем көшпеймін дейді. Мен де тұрақты көрерменмін дейді. Қайырлы таң баршаңызға. Өзге елде сұлтан болғанша, өз елінде ұлтан бол деген дейді. Дұрыс айтасыз. Не бар шетелге көшіп? Мен түсінемін, шетелге көшкісі келетін адамдарды. Айнұрдан бастап. Менің туған жерім Нью-Йорк дейді. Мәссаған. Ары қарай кеттік. Ешқайда ешқашан көшпеймін. Ата бабамның аманаттап тастап кеткен жерін ешқашан тастамаймын деп Сая аяп берген ба жазған екен біздің тұрақты көрермен. Дұрыс айтасыз Сая. Не бар ауылда шетелге барайық, гастробайтер болып дейді. Көшпеймін, Қазақстанда тудым, осында қалам дейді Лаура. Дұрыс айтасыз, қалу керек, не бар шетелде. Негізі шетелге барып демалып келген жақсы. Мақыл, бір жыл болсын, жұмыс істеп кел, бір жарым жыл, екі жыл жұмыс істеп кел, ақша тауып кел. Бірақ енді мүлдем сол жаққа кәдімгі көшіп кетудің керек жоқ сияқты менің ойымша. Енді Асхат, адам көшкен кезде бірден мен болды түбегейлі өмірімнің соңына дейін көшемін деп бармайды ғой ешкім. Барат көрейін, қалай болады, салыстырам, ұнап жатса қалам деген ниеттен барады. Ал кейін сол өмірдің ритміне үйреніп кетеді, сол жағдайға үйреніп кетеді. Отанмен жаңадай байланыс алшақтай бастайды, жаңа орта, жаңа таныстар, жаңа достар пайда болады.
Сөйтіп адам өзгереді. Шетелге көшеу сонда бір мүмкіндігі бұйыратын болса, қай елге көшкің келетін еді? Бір үш мемлекетті үш елді аташ. Үшіншінен басайық. Үшінші орында қайсысы? Үшінші орында ма? Иә. Ұзақ ойлап қалған жоқсыз ба? Жоқ. Сағат 10 болмасын ба? Мүмкін білмеймін. Испания ма? Испания мақұл, үшінші орын. Екінші орын? Екінші орын Германия. Германия. Не себепті Германия? Бұрын Германияда болғанда қатты сондай әсер қалдырды. Тап-таза көшелері. Енді неміс ұлтын өзің білесің ғой, неміс халқы. Сен Германияда болдың ма не? Я, болдың бұрын. Неміс халқы өзі тиянақты, уақытынан кешікпейді, барлығы жаңадай рет-ретімен, сол жағы ұнады, көшелері өте сондай таза, сүйкімді барлығы, нандарын айтсайш, таңертең нан пісіретін жаңағы. Қайықты Германияның ба? Иә, нан, нанды жейді екен ғой, кәдімгідей, нанның түрін айтсаң, енді 40-50 нан тұрады ған жерде, ыстық барлығы. Таңертең соны жеп. Қазақстанда нан жеп жүрсіз ба? Жоқ, жеп жүрміз ғой, бірақ өзге елдерде нан олай қатты дамымағанда, керісінше біздің Қазақстанмен ұқсастығын таптық. Ал бірінші ел енді ол Ақыш болар еді. Себебі Ақышта 2 жылға жуық тұрдық қой енді. Көрдік қалай. Енді қазір құрметті көрермен Айнұрдың қай елге көшкісі келетінін сұрадым. Тағы да алдағы уақытта бір қызықты әңгімелеріміз болады, сұрақтарымыз болады. Алдағы уақытта керемет жұлдызды қонақтарымыз болады. Қызықты сұхбат болады. Сондықтан экран алдынан алыстамаңыздар. Құрметті көрермендер, бағдарламамызды шағын жарнамадан кейін ары қарай жалғастыратын боламыз. Жарнама. Айта өрсеніші, не дейінде өтірдіңіз жаң? Мен сен сұрақ қойдың ойында. А, сұрақ қойдыңыз жауап бердіңіз. Қандай үш елді атар едің деп. Бірінші орында Ақыш қой, а? Бірінші орында Ақыш, екінші орында Германия, үшінші орында Испания. Бірақ Испания дәлі болмаған. Бірақ бала кезден арманым Испанияны көру, себебі испан ұлтының, халқының мәдениеті ұнайды, билері, фламенко, сондай бір қызылғанда андай билері де халқы да өзіме сондай ұнайды. Енді Айнұр, сұрадым ғой сенен енді қай елге көшкің келеді деп. Өмір сүруге қолайлы 5 мемлекет бар екен. Соны біздің әріптестеріміз бейне материал дайындаған екен. Соны бірге тамашалайық. Маған да қызық болып тұр. Теледидардың даусын қаттырақ шығарыңыздар. Дәл қазір өмір сүруге қолайлы 5 мемлекетті атайтын болады. Қай мемлекеттерді ойлайсың? Қазақстан бар ма екен? Білмеймін ғой, соны білейін деп отырмын ғой қазір. Енді Қазақстан оның ішінде Қызылорда бар шығар қазір, көрейік та. Ал бірге көрейік деп қоямын ғой. Нанбайя порталы 2021 жылдың әлемдегі өмір сүруге ең ыңғайлы елдері туралы ақпарат жариялады. Жалпы тізімде 83 мемлекет қамтылған. Егерде өзге елдің өмір салтын біліп, әлем аралағыңыз кеп жүрсе, мына 5 мемлекетпен таныс болыңыз. Алғашқы орында Швейцария. Швейцария әлемдегі медицинасы жақсы дамыған елдердің бірі. Онда тұрғындардың орташа өмір сүру деңгейі 83 жас. Сонымен қатар бұл мемлекет тұрақты экономикасымен, сенімді банк және қаржы жүйесімен, жоғары білім деңгейімен алда келеді. Ал тұмса табиғатының өзі бөлек әңгіме. Осындай жақсы жағдай ішінде Швейцарияға шет елдерден келгісі келетіндер көп. Алайда жылжымайтын мүлік пен өмір сүру құны әлемдегі ең қымбат ел екенін ескеріңіз. Екінші орында Дания мемлекеті. Ол 2018-2020 жылдары Швейцариямен бәсекелесіп, әлемдегі ең озық елдердің алғашқы орнында тұрды. Дат халқының осы елде тұруына қуануының да өзіндік себебі бар. Мәселен, Дания жұмыс пен жеке өмірдің тепе-теңдігі тұрғысынан жоғары ұпай жинайды. Сондай ақ халқы 100% сауаттылығымен де өзге елдерден ерекшеленеді.
Өмір сүру деңгейі бойынша үшінші орында тұрған мемлекет Нидерланды. Голландықтар өз елін ерекше мақтан тұтады. Сонымен қатар тіпті жасөспірімдер мен жастар өзге елдермен салыстырғанда аса мазасыз емес. Халық арасындағы сауалнама нәтижелеріне қарасақ, 12 мен 18 жас аралығындағы жастар өз өміріне ерекше риза екен. Әлеуметтік жағдайы да, білім деңгейі де жоғары елде өмір сүру үшін көпшілік Нидерландыға қызыға қарайды. In Amsterdam there lived a maid, mark well what I do say. In Amsterdam there lived a maid, she was the mistress of her trade. I'll go no more a roving with you, fair maid. Тізімдегі үздік төрттікті Финляндия еленет. Бұл елде сыбайлас жемқорлық өте төмен деңгейде. Сондай-ақ ол Европаның ең бай, бақуатты 10 елінің қатарына кіреді. Халқы өз құқын ашық білдіре алады. Сондай-ақ Финляндия 2021 жылдың ең бақытты адамдарының рейтингісінде көшбасшы атанып тұр. Өмір сүру деңгейі жоғары елдер бойынша 5-ші орында Австрия. 9 миллионға жуық халқы бар бұл елде жұмыссыздық пен әлеуметтік теңсіздік деңгейі өте төмен. Австриялықтар денсаулық елдің әл-ауқатымен тікелей байланысты деп санайды. Содан да бұлар бұл елдегі айлық жалақы өте жоғары. Австрия тұрғындарының тағы бір қасиеті қоршаған ортаға ерекше қамқорлық жасайды. Міне, өмір сүру деңгейі жоғары елдерге саяхат жасаймын десеңіз, тізімдегі 5 мемлекетке міндетті түрде баруға кеңес береміз. Мінекей достар, құрметті көрермен, өмір сүруге қолайлы 5 мемлекетті біздің әріптестеріміз атады. Сіздің жағы 3 мемлекет дегеніңіздің 3-еуі де кірмеді ғой 5-еуіне. Енді содан не болды? Сондықтан сен дұрыс мемлекетті таңдай алмайды екенсің. Енді олар есептеген кезде жаңағыдай әлеуметтік бір статистикаға сүйенеді ғой. Барлық жұмыспен қамтамасыз етілген бе, жаңағыдай сауаттылығы әртүрлі деректерге арқа сүйеп сондай рейтинг жасайды, иә? Швейцария қай елде? Енді мен себебі Швейцарияда болған жоқпын, Австрияда болған жоқсың ғой, иә? 5 елде. Нидерландыда болдым, Голландияда, иә. Несімен ұнады? Сол шынымен 5 мемлекет өмір сүруге қолайлы 5 мемлекеттердің қатарында кіретіндей бар ма екен? 3-ші орында, 3-ші орында. Ұнағаны ол жақтың барлығы велосипед айдайды. Кәдімгідей елдің жаңағы символы десек те болады. Кәдімгідей көліктің ішінде отырғанда сені велосипедпен қағып кете ме деп қорқасың ғой кәдімгідей. Соншалықты, иә. Енді ол нені білдіреді? Барлығы салауатты өмір салтын сүреді, спортпен айналысады. Бірақ ұнамағаны ол жерде себебі жаңағыдай адамдардың қалай айтады, жаман хоббилар ма, енді шылым шегу, нашақорлық, жаңағыдай шөп шегу деген сияқты жаман нәрселер олар жерде заңдастырылған. Сондықтан да ол маған ұнамайды. Кәдімгі кекстер пісіреді, сондай шөп қосылған. Сол кексті жеп аласың. Мақты болып жүресің. Кексте баласында. Соған мен қарсымын, ол мүмкін туристерді шақырту мақсатында жасалынған сондай саясат шығар. Не ол? Енді соны қызық көріп, барлығы сол кекстарды жегісі кеп барады да. Кекс бәр-бәр елде бар, ол кексті кекс айтасын. Біздің бала шағамыз сондай ортада өскенімен қаламаймын. Сен 5 мемлекетке керісінше қоспайтын бе? Мен бірінші тізімде Швейцарияны көріп, деп есіме түсті. Неліктен Швейцария дейсің ғой, себебі Швейцарияда ешқашан соғыс болмайды екен. Кәдімгідей сондай келісім шарт бар екен мемлекеттер арасында. Өйткені ақшасының бәрін сол жаққа сақтайды. Иә, дұрыс айтасың, Швейцарияға ешбір елдің әскері кіре алмайды екен. Иә, кірмейді. Енді кім қаламайды соғыс жоқ мемлекетте өмір сүргенді? Бірақ естеріңізде болсын деп айтып кетті ғой, Швейцария ең қымбат ел екен. Жаңа жылжымайтын мүлік, ол жақтан үй алудың өзі, көлік алудың өзі. Бір нанның бағасы да кәдімгідей. Нанның бағасы да бір $1000 тұрса керек. Ондай емес енді. Иә. Сол өзің қайда барғың келер еді? Мен болмасаң да енді бір арманың бар шығар. Арманың басы, мен де пендемін, мен де біреудің баласымын ғой, бар ғой арман. Жоқ, білмеймін, ауылда қалам дедің, ауылыма жетпейтін ештеңе жоқ. Енді ауылға жетпейтін ештеңе жоқ қой, бәрібір.
бізде бір шық көрекші бір шетелге, армандап көрек, ойымызды кішкен айтып көрек. Мүмкін адамның өзі айтқаны келет дейді ой негізі. Бешкегіміз, мен өй төменге түре бірмеңдер айналайындар десең да. Негізі Түркияға барып көрін көлет негізі ше. Тұрып қандай бірнеше жыл. Әлде жай саяхат тұрпа? Жоғым ең тұрмайым, көшпейім. Қыдырып қайтсаң болды, бар көрсен болды сол мемлекеттерді. Ойында қыдырып қайтсаң барлық елді де қыдырасың ғой, аралайсың ғой. Енді сұрап отырсың сенімен? Нақты көшсен, жұмыс бабы ұңғайы туып жатса. Швейцария десең де? Жоқ, мен маған негізі Швейцарияның табиғаты барлығы ойды. Мен так 94-тің күзім екен Швейцарияда болғам өзім. Сол кезде Швейцарияда маған ең ұнағаны 94-тің күзі, ол кезде бірдесің бе? Жоғы, мен ол кезде үлкен адам. Алтайдасың ба? Мен 94-те сол неде болдым, Швейцарияда болдым. Қателеспесем 79-ші жылы мен Нидерландыда болдым. Сөйтіп, қай елді таңдадыңыз? Швейцария ұнады маған негізі. Табиғат жағынан. Өзім кішкене біраз ақшаларымды со жаққа сақтап отырам негізі. Банкқа салып қойдың ба? Иә, банкқа салып со жаққа бәрін сақтап ақшаларымның бәрін. Жай өзің айтпақшы, ол жақта Швейцариялық сағатың үйде тұрған шығар әлі? Бұзылмаған шығар әлі? Бұзылмайды. Оларды мен күтіп ұстаймын ғой, ойбай не деп отырсыз. Сондықтан маған сол елдер қатты ұнайды, Швейцария, Түркия. Ертегіңді осы жерде тоқтата тұрайық, хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қайырлы таң, хабарласқаныңыз қандай жақсы болды. Әйтпесе мына ертегіге тоқтау жоқ еді. Тұрысбек аға, ассалаумағалейкум, қалай жағдайыңыз? Не, Алла тағала деп, мінекей мына таң хабарды өзбек үш уақытта жібермей қарап отырамын. Рахмет. Мына сіздердің халыққа деген, елге деген қойып жатқан сұрақтарыңыз, бұл бір жағынан адамның ойына, адамның тәрбиесіне, мина сезім білдіреді. Соны білу керек. Ал енді мына сіздердің мына сұрақтарыңыз, мына біздің жастар шет мемлекетке кетіп жатыр. Мен өз басым мына шет мемлекетке кетіп жатқан жастарды өте ренжимін. Неге деңіз? Өз халқың, өз елің, өз жерің, ата бабаларымыз мәңгі бақыт бастарын беріп, өмірін беріп, жерін бәрі сақтап қалғанда осыны қадірлей білу керек. Ең бірінші, қазақтың тарихын жақсы оқу керек, қазақтың тарихын білу керек. Қазақтың тарихын білмеген қазақ, бұл қазақ емес. Сол үшін қазір мына жастарға қазақтың тарихын айту керек, білу керек. Мынау бірінші менің айтатыным, Абылай ханды өмір баян, өмір бақыт оқу өту керек, Бұқар жырауды өту керек. Осы екі адамның тәрбиесін, екі адамның санауы қалдырып кеткен мынау ұрпақтарына кітап тарихын бәрін оқып үйренсе, біз азаматта боламыз, ардақта боламыз, елдің қорғанысында боламыз. Сол үшін мынау шетелге кетіп жатыр. Өйткені бір жағынан мынау біздің мен айтпай ақ қояйын енді, маған бәрі таниды ғой, ренжиді. Мына біздің өзіміздің отырғандардың нелері қиын. Мен айтпай қоямын, мен бәрін білемін. Жастарға тек бірінші жағдай жасау керек. Ақшасын беру керек. Дұрыс айтасыз. Өмір сүйетін, өздерінің семья құрып, жан саясын сақтай алатын балаларды сақтап қалу үшін солардың жағдайын жасау керек. Сол бізде ақша жоқ қой, жетеді миллиард. Бәрін тонап отыр ғой бәрі. Оны не керек? Бер жастарға. Үйде бер. Бәрін берсең, ешқайда біздің жастар кетпейді. Ол өз жерін, өз жерін деп мәңгі уақи қалады. Сол үшін мынау қазіргі жастардың бәрін тек қана өмір бақи, тек қана сыйлықпенен, сабақпенен, тәртіппен, біліммен үйрету керек. Мынау біздің бабаларымыз айтып кеткен, қазақтай данағалық жер үстінде жоқ, тек қана данағалық қазақ халқы. Бітті. Басқа елде ешқандай болмайды. Рани позы бәрі жер үстінде қазақ халқы өмір сүреді. Сол үшін бірінші балаларға тәрбие беру керек. Тәрбие беру керек, жағдай жасау керек. Ақшасын не назы жайлайды жастарда. Сонда елде қалады, елдің қорғанышы болады. Аман болыңыздар. Рахмет көке, хабарласқаныңызға, қоңырау шалғаныңызға көп рахмет, ойыңызға, пікірлеріңізге рахмет. Айнұр,
Енді сен жаңа айтып жатсың ғой, үш мемлекет аташ дедім, сол көшкін келетін соның бірінші орынға сен ақшты қойдың. О жақтың мысалы тағамдары қалай болады, маған ұнамайды. Мысалы көбінесе о жақ адамның толып кетуіне не қылатын сондай тамақтар дайындайды. Фаст фуд жейді көбінесе, сондықтан анай толып кетуге бейім да о жақшы. Біздікінде тағамдар жоқ, құнарлы тағамдар жоқ. Қазір негізі біздің елде де фаст фуд қарқынды түрде дамып жатыр. Дамып жатыр ғой, бірақ енді ол жақта бұрыннан бар дегенім ғой. Ол жақта бұрыннан бар. Бізде таңдау бар ғой қайта. Спортпен айналысатын, салауатты өмір салтын сүретін адамдар да бар. Менің мысалға екі группаласым болды. Мүлдем өздеріне тыйым салған жаңағыдай. Фаст фуд жемейміз. Гамбургер, фаст фудтар жемейді. Жейтіндері тек шөп шалаң, салат. Ол жақта кәдімгі вегетариандықтар да көп, тіпті ет жемейтіндер. Сондықтан барлығы ондай фаст фуд қана жейді деп айта алмаймын. Адамға байланысты. Ол енді өмір сүру ритміне байланысты. Үлкен қалалар, мегаполис, үлгермей жатады, үйге кіріп шықпайды. Және де ол жақтың әйелдері, қазақтың әйелдері сияқты үйде тамақ жасамайды ғой. Барлығы ол жақта анау негізі менің естігенім бойынша ғұламалардан жаңдай фаст фудты ол жақта жаңдай ақшасы жоқ адамдар жейді екен де. Біз мысалы оны айына бір екі апта үш апта деген кезде барып бір жеп отырамыз ғой. Ол рас. Бізде енді атын айта берсек болатын шығар, енді Макдоналдс ғой әлемдік сондай әлемдік фаст фуд, иә әлемдік бренд. Ол бізде Қазақстанда ашылғанда кәдімгідей адамдар қаптап барып, орын таппай, тіпті итерісіп, бір-бірімен сөйтіп. Иә, орын таппай ғой. Орын таппай, иә. Айта берсеңізші. Сондай жағдай болған. Сол кезде шетелдіктер кәдімгідей күліп, таңғалып сондай естіп жатқанда. Енді Америкаға бардық, өз көзіммен көрдім. Рас, сондай фаст фудтарға тамақтануға кіресің ғой. Ішінде кәдімгідей Америкада енді үйі жоқ адамдар болады ғой. Үйі жоқ. Иә. Киген киімінен байқайсың, түр болмысынан көрмейсің. Байқайсың. Рас айтасың. Ақшасы бар адамдар фаст фудқа бармайды. Кәдімгідей мейрамханаларда кәдімгідей ыстық тағам жейді. Фаст фудта сол ақша жағынан қиналып жүрген жандар көбіне тамақтанады. Рас. Ал бізде бала шағамызды апарып кәдімгідей бір мерекеге барғандай барамыз ғой, иә, сол фаст фуд жеуге. Жеңдер, балалар фри жеңдер, жаңадай балаларға арналған менюін комбасын алып береміз, фри пицца жеңдер деп. Себебі біз күнде үйдің тағамын жейміз да, енді сондықтан болар. Енді біз ет жемесек қиналатын қазақпыз ғой негізі. Ол жақтан ет жемейтіндер мен түсінбеймін, ол қалай ол. Сонда еттің орнына не жейді мысалға? Мысалы тамақты етпен жемей ересек. Ақ ет жейтіндер бар. Яғни толықтай вегетариандық емес, жартылай. Яғни ақ ет ол. Тауық, балық. А кейбір жағдай ол тауықтың етінде жемейтіндер бар ма? Мүлдем? Мүлдем ондай да бар, иә. Кәдімгідей мәз болып, менің денем сондай жеңілденіп қалды, мен бұрынғыдағыдай емеспін, қазір денсаулығым өте мықты деп мақтап отырады. Қош. Иә. Иә, қымбатты көрермен, біз жалғастырамыз. Біздің келіп жеткен қонағымыз бар. Біз бағанағы әңгімеден әлі шыға алмай жатқан секілдіміз. Иә. Мына жақта қызықты әңгіме болып жатыр. Соның барлығын тыңдағыңыз келсе, бір дос болайық, сырласайық. Әлеуметтік желіде отырмыз. Инстаграм парақшамыз таңғы төменгі сызықша хабар инстаграм парақшасына кіріңіздер. Нағыз қызықты әңгімелер, нағыз қызықты сұхбаттардың барлығы осы жақта болып жатыр біздің достармен бірге. Ал, қонақтар саламыз ба? Қонағыңыздар салайық, кеттік. Жігіттер. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Келіңіз, жайғасыңыз. Сөрлетіңіз. Рахмет. Қош келдіңіздер.
Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Құрметті көрермен, бүгінгі таңғы хабардың қонағы студиямыздың төрінде блогер, саяхатшы, сондай-ақ отандық туризмді дамытып жүрген жандардың бірі Алмас Маратұлы. Алмас мырза, қош келдіңіз. Қош, қайырлы таң. Енді бірден тақырып бойынша сұрақ қойғым келіп отыр. Айнұрдан сұрағам бір енді бүгінгі тақырыпты айта кетейік, шетелге көшкім келеді. Шетелге көшкісі келіп жүрген жандар туралы әңгіме қозғап жатырмыз. Айнұрға айтып ем, бір көшкім келетін үш мемлекетті ата дедім қатарында. Үшінші орынға Испанияны қойды, екінші орынға Германия, бірінші орынға АқШ. АқШ-сы көп сияқты, иә. Өте қымбат мемлекеттер. Үшеуі де қымбат мемлекет қой. Енді сіз 10-нан астам елде болдыңыз, иә? Өзіңіз қай елді таңдар едіңіз, егер сондай көшетін ой туып жатса? Мүмкіндік туса. Ондай ой болған емес негізі. Әр мемлекетке барған сайын қайтадан бір аптадан кейін еліңіз сағынасын. Бірақ маған ерекше ұнаған мемлекет ол Шри-Ланка болатын. Шри-Ланкада болдым, ол жерде бірақ бір ғана қиналған нәрсем болды тамақтан. Күшпен тауық жедіңіз бе? Күрішпен тауық жедік, бірақ әйеліміз екеміз аралап жүрміз, бір мейрамханаға кіреміз. No halal food дейді, халал тамақ жоқ дейді. Екінші мейрамханаға кіреміз, тағы айдат. Үшіншісіне кіреміз, тағы айдат. Сосын төртіншісінде мен әйелім айтам, ойын, кішкен жесеш, нәрсе болмайтын шығар деп. Сонымен қарын ашып кетті ғой, айналып жүрмізге. Содан кейін андай фруктылар жейсін, манго жейсін, тағы сондай-сондай дүниелер жейсін де жүре бересің. Бірақ ең қиналған нәрсе. Мұсылмандар жоқ па? Мұсылман мейрамханалары бар, алайда біз бір жерде тұрмадық та, анағалаға бір бардық, нағалаға бір бардық. Сонымен анау негізгі астанасында Колумбада бар, ал мынау Канди, Гампола деген кішкентек-кішкене қалаларында ондай жоқ та енді. Сөйтіп біз айналып жүрген болатынбыз. Сөйтіп тамақтан қиналасын. Біз қазақтар қатты қиналамыз. Салмақта сағын келсе, сол Шри-Ланка бар десе, иә. Асхат, онда бұл жаңағыдай пунктқа жазасың ғой, шетелге барам мақсатым деп, Шри-Ланкаға барам деп. Сөйтіп бір оқпен екі қоянды атып кел. Иә, кішкене азық бел дейсің ғой. Бірақ ол жаққа барып та жей беремін қалған ауыз. Кім көріп жатыр дейсің деп жей беретін шығармыз, иә. Әлде кім? Енді жалпы жастардың көбінесе шетелге көшкісі келуі, шетелге көшуі не себепті деп ойлайсың? Мысалы, мына бүйтіп осы бұл өмірде ше? Жалпы өмірде ме, Қазақстанда ма? Осы өмірде ғой. Енді менің ойымша олар білімін алып, өзін бәсекеге қабілетті санағаннан кейін өзін басқа ортада, басқа қоғамда дәлелдегісі келеді деп ойлаймын. Меніңше түпкілікті көшіп емес, сол мемлекетте жұмыс істеп, білімін шыңдап, түбі қайтып келеді. Өйткені мүлдем кетіп жатқан адамдарды білмеймін, енді ол ата бабаң сүйегі жатқан жерге бәрібір қайтып оралсын. Жаңа Айнұр, сен айттың ғой, 10-10 астам елде болды деп. Мен білімге отыр, қай ел екен? Былай бастайық, Қырғызстан, Өзбекстаннан бастайық, ең жақын. Одан кейін Біріккен Араб Әмірліктері. Қырғызстан, Өзбекстан қоспай қойсай. Мальдивы. Өзіңіз ғой дейсіз. Мальдив аралдары, Шри-Ланка, Черногория, Албания. Албания? Иә. Албания біздің Алматы облысы ғой. Албандардың келіп, өзім енді ол үшін барған жоқпын, өзім албан болсам да. Бірақ ең ұнағаны, маған негізі бағана енді көшіп кету деген ой болған жоқ, бірақ бір қайта барғым келетін мемлекет бар ғой. Мен мысалы Албанияда бір күн ғана болдым. Бірақ тоймай қалдым. Себебі мен өзім 20-шы ғасырдың мынау коммунистік режимдегі бір тарихтар ұнайды, сол кезде не болды, не істеді, қайда болды, қандай дүниелер, оқиғалар болды деген кезде қатты ұнайды. Соны тарихи фильмдер көремін, кітап оқимын, соған байланысты. Албанияда 40 жыл билікте болған. Онда сізге Кубаға бару керек қой? Жоспар бар, иә. Эмре Ходжа деген президенттер болған, енді ол кезде бірінші секретарь еді, бас секретарь, хатшы деп айтады ғой. 40 жыл мемлекетін билегенде коммунистік режим мен сол мемлекетте коммунистік режим болған. 700 мың жер асты бункерін салған мемлекетке. Ана Албания деген Алматыдан кішкентай мемлекет қой енді. 700 мың бункер, ойлаңыз.
сол 700 мың бункерді бұлар енді неден қорқып салған ғой, ертең ойбай бізді Америка жаулап болады, ядерный бомба тастайды деген сияқты, сонымен бүкіл халқын соның астына, жерін астына тығып тастаймыз деп. Қазір бір қазіргі мемлекеттің проблемасы ана 700 мың бункер не істейміз деген проблема. Енді олар салып тастады, содан кейін не істейміз деген туризмге қарай ыңғайластыру керек шығар. Енді ары кетсе 9-10-ын мейрамхана етер, 5-еуін музей етер, 700 мың бар ғой енді, сондықтан кішкене сондай бір қызық. Біз 3-еуінде болдық, негізі әдемі қызық, ішіне кірсең қорқынышты бірақ. Енді жоспарда қай елдер бар? Қай қала? Парижде бар ғой жаңағы жер астындағы адам сүйектерінен жасалынған катакомба ма, қалай айтушы еді, соны көргім келіп жүр. Адам сүйек. Мен Польшаға барғым келіп жүр. Освенцим деген ол жерде лагерь бар. Кезінде мынау еврейлерді не қылған, қырған ғой, сол жерде қинаған. Сол лагерьге барғым келеді. Көптен бері ойлап жүрмін, Польшаға барғым келеді. Бағана сіз айтқан Куба, ол жердегі сол коммунистік режим, мысалға, соны қалай әсер етті. Өйткені қай мемлекетке барсаң, ол жерде енді жағажайында жатып, рахат қой негізі. Жазда жатып, 5 күн бойы неге, гостиницаға барып қайтып келу деген. Бірақ ана жерде 5 күн болғаннан кейін 5 күнде бір тырысасың да, ананы көріп қалайық, мынаны көріп қалайық деген сияқты. Және ең бастысы андай шаршап кетесің келген кезде ше, бірақ қайтып келген кезде дұрыс болыпты, соң 5 күнде ана 5-еуінде көріп алғаным деген сияқты. Иә, дұрыс айтасыз. Куба қазір ашық қан туризмді дамытып сондай ел болды қазір, иә? Сондай ел болды. Жақсы екен. Енді өзіңіз туризмді дамытып жатырсыз, отандық, сол жайында айтайық енді. Шетелден туристер көп келе ме, әлде көбінесе өзіміздің жастар ма сол Шарын каньонына баратын? Біз 2016 жылы достарымызбен бірге туристік компания ашқан болатынбыз, ішкі туризмге бағытталған. Одан кейін келе-келе сыртқы туризмді де қостық, сырттан туристерді де алуды қостық. 6 жыл бойы жұмыс істеп келе жатырмыз. Біздің негізгі туристеріміз ол ішкі туристер негізі. Ішкі турист дегеніміз өзіміздің отандастарымыз. Алайда қазір біз түрлі дүниежүзілік халықаралық платформаларға тіркеліп жатырмыз, сайтымызды тек бұрын орыс немесе қазақ тілінде болатынбыз, қазір ағылшын тілінде қосып жатырмыз, ол біздің туристеріміздің санын арттыруға көмектесіп жатыр. Бірақ енді 6 жылда 15 мыңға жуық туристке қызмет етсек, соның 15%, 20% ғана сыртқы туристер, шетелдік туристер. Алма, сен шетелдерде болып жүрсің, ол жақтың жаңа туризмдер дамыған. Біздің елдің туризмін қалай дамытуға болады? Шетелден адамдарды қалай келтіруге болады? Қалай ойлайсың? Ол уақыттың еншісінде деп ойлаймын, өйткені мемлекет мысалға тиісті шаралар жасап жатыр, ол бірінші инфраструктураларын дұрыстап жатыр, қазір жолдар бұрынғыдай емес. Біздің мысалға туристік орындарға баратын жолдарымыз жасалып келе жатыр, иә. Мысалға, бір ғана бізде проблема, ол мынау біздің ауа райымыз. Біздің ауа райымыз мынау бүкілінде күз, қыс, жаз, көктем ғой, иә. Ал туризмі жақсы дамыған мемлекеттердің 6 айы жаз болады, қалған 6 айы күз болады, мысалға. Иә, ыңғайлы да. Ал көп адам саяхаттаған кезде олар жылы жерде демалып, жатқысы келеді, ыстықта бүйтіп күннің астында қыздырынғысы келеді. Сондай ғой. Ал өкінішке орай бізде ондай бар болған 2-3 ай ғана қатты жаз болады. Оның өзі мысалға қатты ыстық емес бізде. Ала көлдің өзінде 2 ай жұмыс істейді, бірақ енді ыстық емес, ол жерде су кішкене салқындау болады. Содан кейін көп адамдар ренжіп қайтады да, енді біз не істейміз, табиғат солай болса енді біздің қолымыздан ешқанша келмейді ғой. Бірақ бізге қазір соңғы уақытта мынау горнолыжный спорт бар ғой, тау спортын жақсы қыстың кезінде жақсы дамытып жатыр. Иә, өйткені бізде Шымбұлақ бар, мысалға Ақбұлақ бар деген сияқты орындар бар ғой, сондай орындардың арқасында біз қысқы туризмді алып кетуіміз керек. Және туризмді сөйтіп 365 күнге созуымызға болады. Мысалға жазда жаз, күзде күздің туризмін, қыста қыстың туризмін деген сияқты. Нағыз ыстық жер керек болса, кәдімгі күнге қыздырыну керек болса, онда ше Қызылорданың несін туризмді дамыту керек қой бізге ше, жазда ше. Қарсыз қалай шаңғы тебеді онда?
Енді қыста келетті енді. Енді алмыз бізде уақыт шектеулі. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет. Барған елдеріңізден баратын елдеріңіз көп болсын. Аман болыңыз, көргенімізге қуаныштымыз. Құрметті көрермен, экраннан алдынан алыстамаңыздар. Дәл қазір бізде шағын ғана жарнама, одан кейін бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Қызықты әңгімелер, қызықты сұхбаттар болады. Сіздер үшін біздің тағы да жұлдызды қонақтарымыз келетін болады. Экраннан алыстамаңыздар. Жарнама. Сонымен шет елге көшкім келеді. Иә, Асқат, жаңа бір сөзіңді айттың ғой. Көбіне жастар көшіп жатқан. Иә. Яғни жастар ғой енді армандайды. Ал 25-тен әрі қарай, 30-дан әрі қарай көп адам көшкісі келмейді екен, себебі ол жасқа дейін адам тұрақталады, отбасылы болады, бала шағалы болады, бір үйреніп қалған жұмысы болады, сондықтан да сол 25-30 жастарда жаңағыдай демімді баса алмай отырмын, қатты билеп қойған сияқтымын. Алмаздың әні керемет болды. Жоқ, алмаздың керемет әні болды. Бір қан бір көңілгейді көшерем сұндайды, таң уақытта. Иә, шын көңілмен биледім, мен де бір позитивті болып отырмын сондай. Сен ойын жалғастырайын, яғни 25-30 жастан әрі қарай адам көшкісі келмейді екен. Көшкісі келмейді 25-30 жастан асқан адамдар. Иә, енді ол қиын ғой, ондай жаста көшу деген. Айнұр, жақында Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің отырысында елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жастардың шетел ауысуына не себеп деген мәселені көтерген екен. Білікті мамандардың өз елінен жыраққа кетуі жалғыз Қазақстанды ғана емес, көптеген дамушы елдерді алаңдататын өзекті мәселелердің бірі деген пікір бар екен. Иә, енді ол тек Қазақстан емес деп жатсың ғой, тіпті Ұлыбританияның өзінде де бұл проблема бар екен. Мысалы, Британ үкіметі қазір Brexit салдарынан Еуропалық одақ елдеріне ағылған мамандар туралы айта бастады. Енді бұған себеп ақш, Канада секілді батыс елдері білікті азаматтарды жұмысқа тарту бойынша арнайы саясат жүргізіп, әлемнің түкпір-түкпірінен келген ең мықты мамандардың бар жағдайын жасап бағады екен. Мықтылардың барлығын жинайтын болып тұр сонда. Көрдің бе, жағдай жасайды. Олар кәдімгідей сондай саясат алға мақсат қойған. Тіпті біздің көптеген қазақтың жігіттері дәл сол Америкада, жаңағы Сан-Францискода орналасқан ғой, барлық технологиялық компаниялар, Microsoft, Apple болсын, сол жақта біздің қазақтың жігіттері кәдімгідей білдей сенің досың секілді программист болып қызмет атқарып жатыр. Солға дейін деп отырған, бізде андай жағдайын жасамай ма білмеймін. Енді бұл жақтағы айлығы біздің айлықпен негізі жақсы етін. Қателеспесем, бір 450-500 мыңдай айлық алатын. Ол сол айлықты асынып, енді ол мектеп кезінен сабақты күшті оқитын. Ол осы Алматыға жоғарғы оқу орнын ағылшын тілінде оқыды. Содан кейін сол 500 мыңды бұжақтың айлығы аз, мен шетелге бар жұмыс істеймін деп. Ол бастан өзіне сондай мақсат қойған ғой, шетелге бар жұмыс істеймін. Өткен сол айлығын бәрін екім сөйлескен кезде айтып берді. Енді әзір бармайтын шығармын, барғымда келмейді негізі. Бірақ енді оның ойы, мақсаты, ертең мен шетелден жұмыс істеп Қазақстанға баратын болсам, ең мықты компания мені таласып алады дейді да. Мен оған сенім мол деп айтып отыр. Сондықтан бұл жақтағы енді сол кезде енді жалақысын да көбейтіп жағдайын жасайтын шығар. Шетелден тәжірибесі болып келіп, мында бірден бір кәдімгідей компанияны басқарып кету деген отделдің бастығы болуы мүмкін. Иә, ол жағы дұрыс енді. Хабарнасын телеферде таңғы хабар бағдарламасы ары қарай жалғасады. Құрметті көрермен, әріптесім Айнұр Бабаева және мен Асқат Асқарұлы. Сонымен шетелге көшкім келеді. Шетелге көшкіңіз келсе, не үшін көшкіңіз келеді? Ойларыңызды, пікірлеріңізді айтсаңыздар болады, құрметті көрермен. Сонымен WhatsApp-қа келген хаттар бар. Иә, оқи кетіңіз. Соларды оқып шықсам. Кімнің шетелге көшкісі келеді екен? Ботагөз Ерболатқызы Өскемен қаласынан, қайырлы таң, таңғы хабар бағдарламасы келе жатқан жаңа жыл құтты болсын, жұмыстарыңыздың жемісін көріңіздер дейді. Шайхмет Құсайынұлы атамыз, кісі елінде сұлтан болғанынша өз еліңде ұлтан бол деп ата бабамыз баяғыда айтып кеткен.
өз басым шетелдерге қыдырып келгенді қалаймын. Ал басы бүтін отанынан кету дұрыс емес. Өз Қазақстаныма жететін жер жоқ. Қазір туризм дамып жатыр. Табиғаттың көріктігі олардан кем соқпайды. Шетелге көбінесе... Ақшаларын қалтасына сыйдыра алмағандар, халықтың қазынасына қол соғып, қылмысын жасыру үшін шетелдің азаматтығын алып бір жолда отанын сатып кететіндер барады дейді. Мен ондайды біздің азамат деп айта алмаймын. Ешқайда бармаймын, өз елімнен артық ел жоқ дейді біздің Шайхмет атамыз. Отанын сатып кетуге жата ма негіз шетелге көшіп кеткендер? Жатады ғой, дұрыс қой. Енді атамыздың айтуындағы елдегі енді қалай жемқорлық елдің ақшасын алып елге жаратпай, оны жеке қалтасына салып шетел асып жатқандар бар ғой. Солар жайында айтып жатыр ғой енді. Ал енді таза өз күшімен сол жақта еңбек етуге, білім алуға барғандар енді сату деп есептемеймін оны. Тәжірибесін арттырады, білімін арттырады, кейін қайта оралып елге қызмет жасайды. Негізі мен көп адам көшкім келмейді, көшкіміз келмейді деп жазама деп, негізі біздің көрмелердің көбісі я көшкім келеді деп солай деп жазып отыр негізі мына жақта. Мен де екі түрлі пікір ғой, мен де көшкім келеді деп Гүлмер жаса, не үшін көшкіңіз келеді мысалы, не ұнамайды сіздерге, не ұнамай жатыр, не жетіспей жатыр, барлығы жақсы деп ойлаймын өз басым. Жоқ кеткім келмейді деп жазған екен. Айнұр ханым, Америкада қанша уақыт тұрдыңыз дейді? Қанша жыл тұрдыңыз? Екі жылға жуық. Екі жылға жуық. Сағынған жоқсың ба кәдімгі Қазақстанды? Сағындық, сағындық. Енді екі жылда бір рет келдім қысқа демалыс кезінде. Ол жаққа барғанда өз туған туысыңды, ата-анаңды сағынасың, достарыңды сағынасың. Өзіміздің үйреншікті тамағымызды сағынасың. Ал жалпы енді ол жақта да қызық болды ғой, себебі жай сол елдің көшелерінде жүргеннің өзі жаңалық қой енді. Бұрын соңды ондай көшеін көрмегенсің. Ағаштар, өсімдіктері де өзгеше, адамдары екі бастан, ғимараттар барлығына бүйтіп қызығып қарайсың, аралайсың. Енді біз уақыт жоғалтпай сол сәтті пайдаланып барынша аралауға тырыстық, американ зерттедік, Ниагара сарқырамасын көрдік, Нью-Йоркқа бардық, жаңдай Сан-Франциско, Американың атақты жерлерін барлығын тамашалауға тырыстық. Енді көрген сайын, аралаған сайын енді айтарым, шетелге тағы да барғым кеп тұрады. Мен мысалы қазір үйде жүрмін, кәдімгідей шетел витамині жетіспей жүр маған. Ойбай, қандай витамин ол? Сондай витамин. Енді білмеймін, шетелге жаңа айтып отырмын ғой, Қазақстанды сағынбайсың ба деп. Мысалы мен өз басым Алматыда жүріп, мен Қызылорданы қатты сағынамын ғой. Өз басым ше, кәдімгі Қызылорда, кәдімгі кейде қатты сағынған кезде үйде жатамын да, жандай әлеуметтік жай нелерді YouTube-да ашамын да, ана Қызылорда деп жазамын да. Сол Қызылорданың я көшелерін, нелерін, ана кәдімгі өзім өзім сағынышымды басып, кәдімгі бір жасалып па? Иә, кәдімгі қатты бір елде жүріп, мен Қызылорданы қатты сағынамын мысалы. Айтпақшы, қысқа осы демалысқа барасың ба Қызылордаға? Сол бармайын деп тұрмын, өйткені жұмыс деген бар. Отырмын да сол YouTube-тан қарап. Жоқ, енді ретін тауып, уақытын тауып баруға болады ғой. Тағы да бір сұрақтар келген екен. Енді тақырыптан тыс, Айнұр, сіз қазір ән айтпайсыз ба деп сұрақ қойыпты біреу. Оған не деп жауап бересіз? Жауап берерім, адамның өмірінде бір сондай кезеңдер болады екен. Мен өзім білмеймін, бір нәрсеге қатты құмарым ашылады да, біраздан кейін бір қызықпай кетемін. Сол әншілік, білмеймін, әншілік жағы кішкене бәсеңдеп, қазір енді жаңа тележүргізушілік бағытты ашып жатырмыз ғой. Айнұр, сен негізі өте жауапты екенсің, бір орныңызда отырасыз дейді, жарайсың дейді. Сонымен шетелге көшкім келеді деген тақырып қозғап отырмыз, құрметті көрермен. Айнұр жаға, WhatsApp-қа келген хаттарды оқиын деп жатырмын.
Түркістан облысы Созақ ауданы Таукент қалашығынан. О, Таукентке жалынсалем. Ассалаумағалейкім, қайырлы таң. Таукентті болған мұмын? Мен мүлдем қарсымын шетелге көшуге барып келген адамдардың өз ұлтына деген көз қарастары 180% өзгеріп кетеді екен дейді Есімхан Мұрза. Қайырлы таң, сәлеметсіздерме, Қарағанды қаласынан боламын. Есімім Майра Рымбаевна, шетелдерге қыдырып, дем алып келгені болмаса, көшпек ойым жоқ. Еңбек етіп ақша табуға баруға болады дейді. Келсем. Айнұр, енді шетел-шетел деп жатырмыз ғой. Өзіміздің әр қалаға тоқтала кетекші. Қалалардың мысалы туризм дамытатын болсаңыз, қай қаладан бастар едіңіз мысалға өз басыңыз? Алматы. Алматы. Сен жалпы біздің енді Америкада болдым деп жатырсың, Нидерландта да болып жатырсың, Германияда болдың, е? Барлығында болыпсыз, Қазақстанның барлық қалаларында болдың ба сен? Жоқ. Қай қалаларда болдың? Мойындаймын, негізі сондай... Сен шетел-шетел-шетел аса бермей? Сондай мақсат қойғанбыз, болашақта Қазақстанды кәдімдей... Түгел аралау. Фургонмен, ше кәдімдей асықпай, түнеп, бірнеше... Әр қалаға тоқтап, е? Иә, солай араласақ, бір айдың ішінде енді мүмкін шығар аралау. Қатон Қарағайдың табиғаты керемет деп естіп жатамыз, сол жақты көрдім келеді. Қай қалаларда болдың? Қызылорда, Ақтөбеде болдың, одан бөлек енді Алматы есептейміз. Алматы, Нұрсұлтан. Нұрсұлтан қаласында. Шымкент, Тараз, Түркістан. Түркістан. Өпірме, біразында болсын. Петропавл. Петропавлда. Болдың ба? Болдым. Петропавл, Атырау, е? Сосын. Атырау, Ақтау, Орал. Осы барлығында болсың ғой? Барлығы емес, енді 4-теу қалды болмаған. Иә. Қайсысы ерекше ұнайды негізі саған осы қалалардан ба? Иә. Енді өзіме Алматы жайлы мәдени орталық, барлығы бар енді Алматының парктері, көк ағаштары, жаңағыдай шымбұлақ, барлығы бар ғой енді жайлы. Туристерді шақыруға нағыз қолайлы. Қолайлы Алматы дейсіз ғой. Аха. Сол осыны білейін деген осы. Енді біз осы шетелге кеткіміз келіп жатады, е? Бірақ керісінше Қазақстанға келгісі келетін шетелдіктер де бар екен. Енді бар екен дегенде көріп жүрміз ғой, білеміз. Сол жайында Қазақстанға көшіп келгісі келетіндер ме? Иә. Ол кімдер екен ол? Енді сарапшылардың айтуынша Қазақстанға жұмыс іздеп келетін шетелдік мамандар көп екен. Миграция бойынша халықаралық ұйымның есебіне сәйкес 2019 жылы елімізде 4 миллионға жуық шетелдік азамат өмір сүріпті. 2019 жылы. Былай бірақ күнделікті өмірде олар сонда үйінен шықпай ма? Сонда 2019 жылы оны қазір азайған ба? Карантин болғасын кетіп қалама не оған? Қазір мүмкін солай болған шығар, иә. Енді шетелдіктер бар, білем студенттер, иә? Үндістаннан келіп, білім алып жатады. Ауғанстаннан келіп, көбіне дәрігерлік білім алып жатады. Шетелдіктер Африка елдерінен келеді, ағылшын тілін береді. Басқа енді көршілес елдерден жұмыс істеуге келеді, Өзбекстан, Қырғызстаннан, басқа қандай мұнай компанияларында, мүмкін Америкадан, Британиядан келетін шығар, басқа қандай шетелдіктер. Мен жалпы менің бір жағын айттым ол кластасым, сол неде деп, бір кластасым... Сен кластасың жыр болды ғой. Неге барып келді? Үндістанға. Әбден жарнамаладың ғой бүгін кластасыңды. Енді тақырыпқа сай болғасын айтамын ғой, мен байғыс айтып басқа өзім шықпағаннан кейін достарымды айтамын да басқа айтамын. Айтамын, айтамын. Айтай бер, болдым мен айтып. Өзің бір шықшы шетелге. Иә, болды. Сол баруға. Сөйтші бір қаңтарда екеуміз кездескен кезде ауыз толтырып кәдімгідей айтшы. Қаңтарда? Қаңтар тиіп тұр ғой, келесі ай қаңтар ғой. Енді арасында демалыс болатын шығар. Аяқ астынан қайқа барам мен. Қазір кесінше қыстың күні шетелге бару жаңадай жолдамалардың құны арзандайды. Нең бар менде ме? Барамын ба, бармын ба? Бармын ешқандай шетелге. Қызылордаға барамай отқан жоқпыз ба? Жұмыс деп. Жүресің бе солай жұмыс деп? Жүремін ғой, енді бір екінші жүргізуші айта бер. Неден деп отырамын? Сөйтіп, кәдімде бірқатар шетелдіктер бар екен, осында жұмыс істейтін, еңбек ететін. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің биылғы мәліметі бойынша 15796 шетелдік Қазақстанда еңбек етіп жүр екен. Yeah. Мінекей. Оның ішінде Қазақстанға көбіне
Қытайдан, Өзбекстан, Түркия, Үндістан, Венгрия мен Ұлыбританиядан да келушілер көп дейді. Айнұр, бір көрменіміз саған сұрақ қойған екен. Айнұр, Көкшетауды, Бурабайды айтпадың ғой. Бардың ба, барасың ба дейді. Бардың ба? Бару түгіл, мен бір жарым жыл жұмыс істеген Бурабайда. Қош? Иә. Мәс. Биден сабақ берген балаларға со жерде лагерь, республикалық лагерь бар ғой. Иә. Балдаурен деген. Қай жылдар ол? 2013 оқуды бітіріп. Иә. Мә табиғат керемет бірақ, сол жақтан. Мә қысын айтсаңшы енді. Иә. Сыртқа шықпайтын едік қой қыстың күні. Сәлеметсіз бе, бүгін менің туылған күнім еді, намен алмаспын дейді, айтып өтіңіздерші 27-ге толдым дейді. Бүгінгі барша туған күн иелерін шын жүректен құттықтаймыз, құрметті туған күн иелері, ғұмыр жасарыңыз ұзақ болсын деп тілек айтамыз. Енді әріптестеріміздің дайындаған осы тақырыпқа байланысты бейне материал бар екен, соны бірге тамашалайық, бағдарламамызды әрі жалғастырамыз. Қазіргі таңда шетел асып, білім алу, жұмыс істеу оңайға айналды. Сондықтан шығар, кейінгі жылдары өзге елге көш-қон толастамай тұр. Әсіресе, жайлы өмір іздеген жастар жат жұрттан жұмақ іздеп, мұхит асып жатады. Статистика комитетінің деректеріне сүйенсек, жыл сайын 14-28 жас аралығында 8 мыңға жуық жас шетел асады екен. Отандасымыз Айнұр Мұқанова бүгінде Испанияда қызмет етеді. Қазіргі уақытта Испанияда балалар лагерін ашып, құрбысымен жұмыс істейді. Атыраудың қос қызы испан жігіттерге тұрмысқа шығып, Мадридте отбасын құрған. Менің құрбымның аты Нүрия. Біз екеуміз Мадрид қаласында бір жыл бұрын танысты. Бір жылдың ішінде екі бизнес ашып үлгердік. Біздің бір бағытымыз ол 9-17 жастағы балаларға әр жыл сайын жаз айында фонд Реал Мадрид кампус экспедиясын лагерін ұйымдастыру. Ресми мәліметтерге сүйенсек, жоғары білімді мамандарымыздың көшіп кету құбылысы бар. Мұнда да әр түрлі себептер байқалады. Белгілі әнші, ақын, өнертанушы Ерлан Төлеутай да осы мәселеге қатысты айтқан бір пікірінде жастардың шетелдерге ағылуына негізгі себеп еліміздегі жалақының төмендігі екенін атап өткен болатын. Ол жай адамдар барып атқан жоқ. Анау, мына өзінің карьера деген ұғым пайда болды ғой. Жастар өз карьерасын Қазақстанда жүріп жасай алмайтын біледі. Ғылым жоқ. Мен балалардан сұраймын, ғалым балалармен сөйлесем. Біз шетелге Америкаға кетеміз дейді. Неге десем, бізде лабораторияда жоқ дейді. Біреу физик болса керек, біреу химик. Оған енді үлкен лабораториялар керек. Ерлан Төлеутай қазақ жастары негізінен дамыған Канада, АқШ, Германия, Түркия секілді мемлекеттерге қоныс аударуға құштар екенін айтады. Әлеуметтік зерттеу жүргізген сарапшылар қазақ жастарының өз отанынан алыстауға итермелейтін негізгі жағдай кірістің төмен деңгейінен деп түсіндіреді. Ғылым жасаймын дегендер, адамзаттық бір құндылықтарды қуғандар Америкаға, Еуропаға кетіп жатыр, немесе Жапонияға кетіп жатыр. Ал енді оларға біз қалай тосқауыл қоямыз? Ертең олар қор болса, біздікін де айтты ғой. Сондықтан осы жерде бір сұмдық. Сондықтан мен ойымша біз мына жастарға үлкен көп қаражат бөліп, университеттерді әсіресе лабораторияларды қалпына келтіру керек, ғылыми. Қазіргі замандық деймін, ақшаны аямау керек. Қазіргі таңда Қазақстанда туған 4 миллион адам шетелде өмір сүріп жатыр. Бұл қазақстандықтардың 22%. Иә, жастар шетелге кетуге ықтияр. Қалай дегенмен әркім өз өмірінің қожайыны. Дегенмен өзге елде ұлтан болғанша, өз еліңде сұлтан болғанға не жетсін. Құрметті көрермен, бағдарламамызға жалғастырамыз. Айнұр, осы тұста әлем бойынша халқы жаппай шетелге көшіп жатқан елдер туралы айта кетсек. Мысалы, бірінші орында Үндістан мемлекеті. Бұл елдің 15 миллионнан астам тумасы шетелде тұрып жатыр екен қазір. Одан кейін Мексиканың 12 миллион азаматы көшіп кеткен. Үшінші орында қай елде болесің? Ресей. Ресей елінде 10 миллионнан адам, аса адам шетелге қоныс аударған, өз елінен көшіп кеткен екен. Ал Қытай, Бангладеш және Сириядан тиісінше 9.7 миллион, 7.2 миллион және 6.2 миллион адам көшіп кеткен. Пәкістан, Украина мен Филиппинде туған 5 миллионнан
астам адам шетелде тұрып жатыр екен. Ал Ауғанстан, Ұлыбритания мен Польшада туған азаматтардың шамамен 4-5 миллионы елдерінен тыс тұрып жатыр екен, көшіп кеткен екен. Жалпы Біріккен ұлттар ұйымы мәліметінше қазіргі таңда 200 миллионнан астам азамат өз отанынан түрлі себептермен шетелге қоныс аударыпты. Осы орайда елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Қазақстаннан біреу кетіп бара жатқанын естігенде алаңдаймын деп айтқан екен. Егер біз олар кететін жерге қарағанда жақсы жағдай жасасақ, неге кету керек? Не үшін? Сондықтан жергілікті жерде әкімдіктер өте мұқият болу керек деп тапсырма берілген екен. Енді Қытай, Үндістанды түсінуге болады. Олардың енді халқы 1 миллиардтан асып жатыр. Иә. Сондықтан да оларға тіпті көшсе де білінбейді де. Миллиард деген енді сұмдық қой. Ал біздің өзіміз ақ енді 19 миллион болдық. Соның өзінде біз көшіп жатырмыз, елден безіп. Елден безіп болғанда негізі шетелде тұрып жатқан қандастарымыз көп қой. Соның барлығын қоссақ қазақтың саны қанша болады екен? Бір 50 миллионға жетіп қаламыз ау. Жетіп қалады ма? Білмеймін. Одан аз секілдіміз. Қазір санап келейінші, қазір. Бір қатуға кетейік. Біздің ауылда біраз орыстар Ресейге көшіп кетіп еді, көп замай қайта оралды. Бұл жерге жетпейді екен деп айтты дейді. Бұл хатты Динара Анартаевна жазған екен. Ресейліктер бізден көшіп барған орыстарды менсінбейді. Иә, менсінбейді екен. Байланысқа шыққан көрермен бар екен. Қайырлы таң, сіз хабардасыз. Қайырлы таң, сіз хабардасыз. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Қайырлы таң. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, өзіңіз қалай, Сапа? Бүгінгі тақырып қайтайын дегенім, ең бірінші ол жастар болмасын, үлкені болсын, күшті болсын, ең бірінші біздің елімізде ол жұмыссыздық қазір бір жерге жұмысқа тұру өте қиын болып кетті. Мысалы, оқуды аяқтағаннан кейін бірден жұмысқа тұра алмайсың, өйткені сенің жаңағы қалай айтамыз, орысша енді опыт дейді ғой, опытың жоқ деген сияқты. Әрине енді оқуды жаңа бітіріп жатса тұру керек. Вот сондай бізде кішкене проблемалар бар сияқты, және де қанша жұмыс істесең де сен қанша ақша тапсаң да жағдайыңды жасай алмайсың. Үйге алған азық түлігіңмен бала шағаңа жағынымен сонымен ақ кетіп қалады. Ал шетелде мысалы менің өзім таныстарым бар, бір құрбым бар, осы 2019 жылы кеткен болатын, басқа елге сол жерде жұмыс істеп жатыр. 19 жастағы қыз әке шешесіне ай сайын миллион ақша жіберіп тұрады, және өзіне де алып қалады. Сосын осы жақында ғана естідім, бір отбасы жаңағы әйелі мен күйеуі шетелге барып бір жылдың ішінде үйін салып барлық жағдайын жасап алды и келіп қайтып Қазақстанда тұрып жатыр. Қазір сол ақшалармен жағдайларын жасап барлығы жақсы. Ал біздің Қазақстанда қанша жұмыс істе, қанша ақша тап, ондай жағдай жасай алмайсың. Сол себептен де солай. Ал бізде жағдайын жасап жатса, барлығы қымбат емес, жағдай бар болса, ондай жағдай болмайды деген ойдамын. Сол менің ойым жалпы. Менің жолдасымның да мысалы ойы бар, барып тұрсам екен сол жаққа, шетелге барсақ көрсек деген сияқты ойлар бар. Мен қарсы емеспін мысалы. Ол жақта кішкене, Қазақстанда ол жек көргеннен басқадан емес, егер барлық жағдай жасаса, тұруға да болады. Ал басқа шетелде жағдайыңды одан да жасай аласың, өзің де жағдайыңды, балашағың да жағдайын жасай аласың. Ойыңызға пікіріңізге көп рахмет. Аман болыңыз, күніңіз сәтті өтсін. Енді Айнұр, жағдайды жасау үшін негізі жоқ, қазір неге олай емес қой? Бір жерде ғана емес, бір жерге ғана қадалмай, екі-үш жерде жұмыс істеп, кәдімгі үйін салып, жағдайын жасап, көлік мініп атқан жандар бар негізі. Жағдай жасалмайды емес, жағдай жасалып жатыр. Енді барлығын мемлекетке ысырып қойып отырғанда дұрыс емес шығар. Адамдар өздері талпыну керек шығар мүмкін. Мысалға енді өзім сол дәл сол мемлекеттің жасаған бағдарламасымен барып оқып келдім ғой шетелден. Мысалға ол бағдарлама болмаса, менің қаражатым мысалға жетпес еді. Америкада 2 жыл тұрып, білім алып, сол жерде тамақтануға, пәтер жалдауға. Бірақ осы дәл осы бірегей, себебі өзге елдерде мен жоқтың қасы бұл бағдарламаның. Кәдімгі естігендер таңғалады. Мәссаған президенттерің сөйтіп сендерді тегін оқуға жіберіп отыр ма деп, мәссаған деп кәдімгі бастарын шайқайды. Я деп мақтанып айтасың, қаншама көтер көтер еліміздің жаңадай
жастары сөйтіп шетел асып, білім алып жатыр деп. Енді ол мүмкіндік қой, үлкен мүмкіндік. Соны неге пайдаланбасқа? Жастар өздері ұмтылу керек, іздену керек. Айнұр, қазір әңгімеңізді кішкене бөле тұрайын. Өткені бізде шағын ғана жарнама екен, одан кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, біз жалғастырамыз. Біздің бүгінгі қозғап отырған тақырыбымыз шетелге көшкін келеді деп аталады. Яғни шетел асып, сонда білім алып жатқан, қызмет жасап жатқан жастар жайында. Соны қолдайсыздар ма, әлде қолдамайсыздар ма? Өзіңіз шетелге барсаңыз, шетелде тұру мүмкіндік болса, қай елді таңдар едіңіз және неліктен? Сол пікірлеріңізбен, ойларыңызбен бөлісе отырыңыздар. Қай елге көшкіңіз келеді, сол туралы айтсаңыздар болады. Байланысқа шыққан көрермен бар екен. Қайырлы таң, сіз хабардасыз, сәлеметсіз бе? Сіз хабардасыз. Гүлнар апай? Ау, қалдарым қалай? Сәлеметсіз бе, қалайсыз? Қайырлы таң, Гүлнар ханым, қалыңыз қалай? Жақсы. Ау. Амансыздар ма? Аманбыз, рахмет, өздерің қалайсыздар, алтындарым. Жақсы, жақсы. Мына тақырып бойынша шетелге көшкіңіз келмей ма? Жоқ, шетелді ұнатпаймын мен. Қонаққа барып келуге болады, өзің туған жеріңе жетпейді ғой. Әрине. Қазақстанның тамған жерге, өзіңнің еңбек сіңген жеріңе, ауылыңа көшкің келмейді ғой. Иә. Шетелге көшіп жатқан жастар туралы пікіріңіз қандай, ойыңыз қандай? Көшуге болады, тұрақтан қалдым мен, қаламаймын. Енді кім әркім әр қалай ұнайды ғой. Яғни қарсысыз, иә? Қолдамайсыз. Айтамын, өздеріңді ұлтан болғанша, өздеріңді дәстелде ұлтан болғанша өздеріңді ұлтан бол дейді. Иә, иә. Мен мысалы ағайым Германияда Аузбургта тұрады. Жалпы қарсысыз. Қалай дейді ол жақта? Мен де сол Германияда тұрғым келетін негізі. Айнұр, шетелге кетем, шетелге кетем деп қоймай отыр. Жоқ, өз жеріңе жетпей ой қан жатқанмын. Қындыққан тамған жерге, өзіңнің ойнап болған жеріңе бәрін танисың деп ойлаймын. Иә. Дұрыс айтасыз. Соны айтсам түсінбей жатыр ғой. Иә, жақсы, Гүлнар ханым, хабарласқаныңызға, пікіріңізбен бөліскеніңізге көп-көп рахмет. Иә. Аман болыңыз, күніңіз сәтті өтсін. Асхат сәлем дейді. Сәлем. Енді Асхат, психологтардың пайымынша, өміріңіз тым бір қалыпты, қызықсыз болуы сізді жалықтырады екен. Сондықтан саяхаттау арқылы ішкі балалық белсенділігіңізді, балақай білім қорлығыңызды оятасыз дейді. Сондай ақ саяхаттау арқылы жаңа қабілеттерге ие боласыз дейді. Саяхаттау жаңа мәселелер мен міндеттерді алға қояды. Бұл арқылы өзіңіздің қабілетіңіз бен мүмкіншілігіңізді арттырасыз дейді. Ең бастысы дүние танымыңызды кеңейтесіз. Менің айтып жатқаным сол ғой. Негізі менің енді достарымның көбісі айтады. Сөзіңді білейінші, шетелге барғанда ең бастысы кәдімгідей идеялар пайда болады. Кез келген қызмет барысында, мысалға, өнер адамдары барса да өздеріне бірдеңе табады, бизнесмендер барса да біз кәдімгідей жүргенде әртүрлі бір ойымызға бизнес идеялар келді, мысалға. Мысалға, біздің елде де осылай жасаса ғой, неге біз осындай ашпаймыз деп. Бізде де ол ақырындап сонда өмірге келе жатыр ғой деген неше түрлі идеялар келеді. Енді достарын көбісі айтады, шетелге барып келгеннен кейін осы Қазақстанға келген кезде жұмыс істеуге деген қабілетін кәдімгідей екі есе артып, өзіңмен өзің жұмыс істеген кеп кәдімгідей шабыттанып келесің дейді. Шынымен сондай ма екен? Сонда енді айтып жатырмын ғой, кәдімгідей бір рухтанып келесің бе, білмеймін, күш жігерге толы болып, күш қуат. Қысқаша айтқанда, шетелге барып, қуатыңды толтырып келесің ғой. Байланысқа шыққан көрермен бар екен. Қайырлы таң, сіз хабардасыз. Сәлеметсіз бе? Шоқан аға, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бүгінгі көтеріп жатқан тақырыптарың қандай жақсы, жақсы жарайсыңдар. Мына көшіп жатқан, сыртқа көшіп жатқандарға мен таңғаламын. Өз елін тастап ол деген дұрыс нәрсе емес ол. Өзіңнің
жаңа сіздер айтып жатсыздар, екі жер, екі жерде, үш жерде болса да жұмыс істеп балашағаны бағу деген өте дұрыс. Сондықтан да мына сыртқа көшіп жатқандар ертең жағдай қиын болса бірінші сатып кетеді деп ойлаймын. Сондықтан ондай нәрсені осындай тақырыпта жұмыс жасап жатқандарыңа алла разы болсын. Жарайсыңдар. Рахмет ағасы. Бірақ елін басқа Қазақстаннан басқа жаққа барып қыдырып келуге болады, бірақ та ары кетсе 10 күн. Одан артық өз еліңнен қайда барасың сен? Сол ғой. Бірінші еліңді жақсы көруің керек. Ақша болсын болмасын, өзің еліңді жақсы көрсең, Алла Тағала саған береді. Рахмет көп көп. Рахмет ағасы, қоңырау шалғаныңызға, пікіріңізге міні. Қандай керемет айтты. Дұрыс, әрі кетсе бір 10 күн барып келуге болады. Ал енді қыдыруға болады енді. Ақшаң жетіп жатса. Әрі кетсе 10 күн дегенмен келіспей, барсын. 1 жыл, 2 жыл, 5 жыл тіпті. Ойшы. Жастық шақта күш-қуат бар кезде жұмысты істеу керек, ақшаны табу керек. Сөйтіп, біраз уақыттан кейін елге қайтып оралса болады. Елімізде ақша жетеді ғой. Жұмыс істеймін, ақша табам деген адамға жетеді. Сондықтан 10 күн барып демалып келуге болады, бірақ шетелге көшу деген мен түсінбеймін. Арнамызға жаңадан қосылған көрермен, ассалауму алейкум. Таңғы хабар бағдарламасы ары қарай жалғасады. Иә, Асхат, енді шетелге талпынбайтын адам жоқ секілді негізі барлығы. Көшуге ме, қыдыруға ма? Жасанды ма, әлде әсіресе жастардың айтатыны. Мүмкін жай сен сияқты бірдеңеден қорқатын шығар. Сонда болып көрмегендіктен сен айттың ғой, енді қиын деп. Қиындықтардан қорқама, ал бірақ жүрегінің түбінде барлығы да енді барғысы келетін сияқты. Жоқ, енді кімнің шетелге көргісі келмейді дейсің, барғымыз келеді, бәрінің барғысы келеді, көргісі келеді, әлемді аралағанға не жетсін шіркін. Бірақ енді сол көшу мәселесі ғой, сол шетелге көшіп кету, түбегейлі көшіп кету туралы әңгіме болып жатыр. Жоқ, менің ойымша сен қиын деп жатсың ғой, сен үшін қиын болады, себебі сен тіл білмейсің. Ал егер адам шетел тілін оқса, ол одан қорқпайтын секілді. Керісінше, сол шетелдің тілін оқу арқылы, сол жақтың мәдениетін, тарихын оқиды, сол шетелге деген қызығушылығы оянады. Яғни, тіл оқы. Яғни, хабарлысын көрімен бар екен. Қайырлы таң, сіз хабардасыз. Тыңда отырмыз. Роза ханым. Қайырлы таң ба? Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Қайырлысың. Мен Астанадан Роза деген әжелерін звондап жатыр. Осы талай рет қандай жақсы тақырыпты жүргізесіңдер. Кішкене ата мен әжеміз, екеуміз бір үйде тұрғасын, тартын, осы сіздерді күтіп, қандай жаңалық болып жатыр екен елде. Естігіміз келеді, мынау коронавирус деген өзі біз өзіміз балаларға көніп үйде отырған әжемен ата боламыз. Атан әні мені қасында отыр. Мен мені түргеліп... Сәлем жолдап қойыңыз бізден. Балаларым айналып кетейін. Мынау тақырық жас кезде адам елден бір жаққа кеткісі кеп, үйреніп кішкені, біреуден артық болсам, білімім мектепке бергенді менсінбей. Жағы, бажақ, алыста одан дұрыс білім беретін шығар деп, қазақ деген тұрмысқан жағы. Неге бір жерде отырып қалуға? Неге оқымасқа? Оқу керек, білу керек. Но сол білген жағы үйренген нәрсесін өзінің еліне көрсету керек. Әрине. Ол өте үлкен жұмыс қазіргі уақытта балаларының басына. Біздің аға... Байланыс үзіліп кетті. Қабат деген айтты. Бірақ апайымыздың ойын түсіндік, иә? Иә, ойын түсіндік. Ел көрген жақсы, шетел көрген жақсы деп жатыр. Оқып, білім алып, елге қайтып келіп, елге қызмет жасау керек дейді. Иә, Айнұрдың пікіріне апайымыз қосылып отыр. Енді дұрыс, ол да дұрыс шығар бір жағы. Енді Асхат, мен саған бір сырыммен бөлсем, көп ешкім біле бермейді негізі, көрермендеріміз де білмейді мүмкін, мен қазір аға апаларымыз сынға алатын шығар. Бірақ енді әңгіме болсын деп айтайын. Кішкентай қызым бар ғой. Иә.
оны ол Америкада дүниеге келді. Яғни ол Америка құрама штаттарының азаматшасы. Құпиям сол. Қазақстан азамат емес. Қазір Қазақстан азаматын алмаған ба сонда? Алмаған. Америкада туылды ғой енді. Сондықтан да сол Американың азаматтығын алды. Паспорты бөлек. Рас екен, періште шүкірді. Сен ба періште? Кешіріңіздер деп айттым ба, Гүлім ханым? Періштенің түрін қараңыз. Шынымен сондай ма айнұр? Шын. Неге сендер оны неғылмандар Қазақстан азаматтығын ауыстырмадыңдар? Енді егер Алланың өзінің солай бергені шетелде Америкада өзі дүниеге келді, туған жері, отаны сол жақ, солай қала берсін деп шештік. Мәссаған. Жоқ, енді себебі оның оң жақтары бар ғой, плюстары бар ғой. Неге болғанда енді жәйіміз қой. Кейін 18 жасқа дейін енді біз шешеміз ғой, ал кейін 18-ге толғанда ол өз еркі қайтадан Қазақстанның азаматтығын ала алады, болмаса сол Американың азаматтығында қала алады. Неліктен біз олай жасадық, себебі өзі тағдыр солай болғандықтан, сол жақта туылғандықтан, сол жақтың азаматы бола берсін, кейін сол жерде білім ала алады. Қазір негізі жылдан жылға қиындап жатыр Америкаға визаны алу, көп адамдарға келісім бермейді кәдімдей жоқ деп, мемлекетке кіре алмай жүрген адамдар қаншама. Шетелді аңсап, армандап, бірақ соған қолы жете алмай жүрген адамдар қаншама. Мүмкін болашақта жағдай одан әрі қиындай түссе, ең болмаса қызымыз да сондай шетелде білім алу мүмкіндігі болсын деп солай жасадық. Жоқ, сонда мен түсінбедім. Бірақ білімін алып алып, кейін өзі егер соны қаласа... Сонда сен қызыңды шетелге жіберу... Азаматтығын ауыстырып... 18-ге толса? Сонда жоспар ма, сонда мақсат па, не болсын? Егер өзі сонда оқимын, білім аламын десе, әрине барады. Онда жол ашық болады. Әлемнің 100-ден астам еліне визасыз барады, саяхаттайды. Енді мен саған сұрақ қойын. Бірақ ән асырақ кішкені артықтау болса кешірін сұрайым. Бірақ ән жабағана біздің көрімендеріміз қоңырау шалып айтты осында осындай. Қазір қызым Дубайда тұрады деді, сол жақтың азаматына тұрмысқа шықты деді. Егер сондай жағдай енді бетін арғысын, онда болмай қойсын. Бірақ сондай жағдай болып жатса, сен қарсы боласың ба, қарсы болмайсың ба? Енді барынша тәрбиелейміз ғой енді, қазақ тілінде сөйлейміз, ұлымыз бенде, ұлымыз солдақта. Жоқ, оқсерінде қыздарын қазақша тәрбиеледі ғой, қазақша сөйледі, қазақша тәрбие берді. Мүмкін орысша оқыған шығар. Негізі қазақ тілінде сөйлемейтін жастар, орысша өскен жастар көбіне солай дәстүрді ұмытып жатады. Барынша енді қазақи тәрбиелейміз. Бар болған со жақтан білім алсын, жаңадай тәжебе алсын, кейін келіп елге қызмет жасасын деген ниет қой. Сондай мақсат қой негізі. Жоқ, Айнұр, сол жақтың азаматтығын алса қазір, сол жақтың азаматшасы ой енді? Бұл жақта қиын болып жатқан жоқ па? Жандай бір жеге, жандай кішкентай баланы ай сайын бар, тек серілу, жыл сайын бар деген сияқты. Емханаға тіркеу, я сондай құжат жағынан кішкене қиындықтар болды, бірақ реттеді күшкір бәрі. Бәрі, мәс. Жөмешіме таңғалып отыр, Майнұр? Мәс. Біраз адамынан сында естіді, кәнде инстаграмда оқырмандарым. Үйдегі атасы әжесі жоқ, Қазақстан азаматтығын ауыстырамыз деп, ондай айтқан жоқ па сендерге? Жоқ, ондай қарсылық болған жоқ. Енді ол кісілер заманауи, кісілер көзі ашық, көкірегі ояу адамдар. Бәріміздің көзіміз ашық қой. Енді білмеймін, онда тұрған не бар? Себебі біз ол қадамнан біз тек мүмкіндікті көріп тұрмыз. Одан адам әрине қазбалай берсе, әртүрлі себептермен жаңдай теріс жағын ғана қазбалай берсе, әрине адам не көргісі келеді, соны көреді. Ал біз тек жақсы жағын, оң жағын, плюстарын ғана көруге тұрсамыз. Енді не осы да жақсы болсын. Барлығы. Рахмет. Бірақ енді тағы алып отырсын дейтсам. Бағдарламамызға жаңадан қосылған көрермен, ассалаумағалейкум, хабар арнасының тікелей эфирінде таңғы хабар бағдарламасы ары қарай жалғасады. Айнұр,
таңғы хабардың жұлдызды қонағы келген екен. Бірге қарсылайық. Жүріңіз. Мен боксыны көргеніме қуанып тұрмын қатты. Қарсылайық. Ал жігіттер, бір музыкамен қарсылатымыз бар еді ғой. Башлықта отқаннан кейін билемейді боксер. Билеуге болмайды боксерге қазір. Жоқ, мен бұған дейін де билемейді. Қош келдіңіз. Әмин, рахмет. Келіңіз, әңгімемізді диванда жалғастырсақ. Жақсы. Көргенімізге қуаныштымыз. Рахмет. Ағасы, қош келдіңіз. Менің досым жанаған баяғыда осы бір өзгермейсіз, бір қалып, сыптай боп. Құрметті көрермен, енді таныстыруда аса қажет бейтін шығар, айта кетейік. Бүгін таңғы хабардың жұлдызды қонағы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Дарын жастар сыйлығының лауреаты, әнші Досымжан Таңатаров. Досымжан, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Рахмет. Көргеніңізге қуаныштымыз. Мен де өте қуаныштымын енді. Алматыға бүгін жұмыс бабымен келдіңіз бе? Жоқ, арнайы сіздер үшін. Арнайы сіздер үшін келдім. Рахмет. Қош келдіңіз, көргеніңізге қуаныштымыз. Салқын жақтан жылы жаққа келдіңіз. Иә, Алматы бір көктем шық болатқан секілді бар. Келгелі бері аң-таң боп келе жатым. Алматыға көп келе алмаймыз. Қазір Астанаға 20 жылдан асыпты. Бірақ енді Алматы қалай десек те біздің балалығымыздың, жастығымыздың куәсі. Қуана келеміз. Сондықтан өздеріңізбен жүздескенімізге, Алматы жұртымен, жалпы қазағымен өздеріңіз арқылы кездесіп отқаныма, жүздесіп отқаныма өте қуаныштымын. Енді, досымжан, бүгінгі тақырып туралы сұрақ қойғым келіп отыр. Шетелге көшкісі келетін адамдар туралы әңгіме қозғап отырмыз. Үндемей жүріп бір Түркиядан ба, бір ия баған жоқсыз ба, екі-үш бөлмелі пәтер? Жоқ, жалпы алатын болсам елдер сияқты жарнамаға салатын ем. Ондай сұраныстарда, ондай мүмкіндіктерде болған негізі. Жалпы шетелге көшіп кетейін деп жатқан, болмаса шетелге бара алайын деп жатқан қазақтардың бірі емеспін. Мен оны алдын ала қазір жаңағы бармаудың жолдарын елді қазір бір түрлі жағдаймен қызықтырып отыр ғой. Әуелінде бізді жарайды, біз енді бұл жерден кете қоймаспыз, өйткені біздің негізгі қалпымыз осы жерден құйылып, осы жерден орныққаннан кейін біз дәп қазір ол жаққа барып, болмаса ол жаққа кетіп қала қоймаймыз. Бірақ ең қорқынышты біздің балаларымыз мен қыздарымыз. Өйткені қазіргі менің возрастымда енді балалар мен қыздарым қазір университетті бітіп жатыр. Мектеп бітіп жатыр деген секілді. Мысалға биылғы ұлым 11-ші сыныпты бітіп жатыр да. Соның енді айтайық, 25 баланың тең жартысынан көп шетелге кетуге дайын тұр екен. Қазір соңғы ЕНТ-ға байланысты дайындалып жатыр. Амалын жасап жатыр, иә? Иә, тіптен олар ЕНТ-ға дайындалып та жатқан жоқ та. Балам енді күндізгі дайындалып, қазір қосымша сабақтар қосылып кетті. Оның қасында ақын сұраймын ғой, нәң білесем, анау не мамандық деп жатырмын. Негізгі барлығын дайындалып жатқан жағы шетелді басқа. Басқа мемлекетке кеткісі келеді деген секілді. Мұнда қанша ауымыз, 5-6-ауымыз қалатын сияқтымыз деп қояды. Мысалға, енді ата-ананың өзі сондайға не беріп жатыр. Түрткі болып жатыр, соның барлығында. Мысалға, мектеп бітіп жатқанда менің қызым қазір Евразийский университетті бітті, соның қазір магистратурасында оқиды, соны біткелі жатыр. Ол біткені уақытта да бұндай проблемалар болған, қыздары, балалар кетіп жатыр, осы барайын деп жатыр, мен барсам қайтеді, білімімді ұштасам қайтеді деген, мысалы мектептегі, сол класындағы мектеп, жалпы Нұрсұлтан қаласындағы ең жоғарғы бал алған менің қызым болды, мысалы мектебін жақсы оқуды деген секілді. Шетелге кетіп қалатындай мүмкіндік болды, бірақ мен о бастан тәрбиелеген уақытымда әсіресе қыз балаға мен сыртқа бармайсың деп алдын ала ескерткем, қандай оқу оқысаң да осы жерде оқи бер. Аламындығын білсе сен университетті бітесің, магистратураны бітесің, одан кейінгі уақытыңда докторлық болмаса бір тағы бір жолдасың мен десе баратын уақыт болатын болса, мен сізді беруге дайынмын. Бірақ қыз баласы мен енді жарын тапқанша, өмірлік жолдасын тапқанша, қыз өзінің орнын тапқанша мен енді оған ата-анасының қасында болуға тырысамын. Қалаймын қыз баланы әсіресе. Енді ұл баланың өзінде мен енді қазір 18-дегі балам не болса соған қызығып тұр қазір. Қандай қызық, қандай жалт-жұлт еткен дүниенің бәріне осы. Өйткені мен де бала болдым ғой, өзіміз де ол уақытта қандай нәрсе бар, соны көргіміз келеді, ұстағымыз келеді, қашан аузымыз кетеді соға дейінгі. Мен осы тұсқа ата-ана барынша ықпал жасап тұр да, егер де ол осы жерден оқуын бітіріп, иә, оқытам, шетел көрсетемін, міндетті түрде көрсетемін, елмен қатар апарамын, бірақ өзін өзі танып, өзін өзі білген уақытта мен оны амандық болса көрсетемін, оқуын білдірімін алдыртамын, барып, көріп,
сезініп қалу үшін. Мысалға, осы мәселені де мен о бастан дайындағаным, мынандай қызық болды. Бір күн мен үйде отырып, жұмыстан келіп кіріп келсем, қызым мен олым бір 6 оқиды, біреуі 9 ба оқиды, 5 пен 6 оқиды, біреуі 9 оқиды кезінде. Телеарнаны көріп отыр, қарасам, біздің шарының несін көрсетіп, каньондарын көрсетіп отыр да телеарнадан. Енді эфирді күшті жасағанда, бірақ менің қызым мен балам оны шетелден көріп тұрмын деп қабылдап тұр да. Шетел деп ойлап тұр. Бұны шетел деп ойлап тұр. Американың ба бір, Мексиканың ба бір каньондар деп ойлап тұр да. Сен айтам, сендер мынаны білесіңдер ма деймін да. Я айтып жатыр, бірақ біз кешін не шығарды дейді да. Мен айтам, бұл біздің Қазақстандағы біздің каньондар деймін да. Бұл әлемдегі ең мықты жерлердің бірі Қазақстанда деймін да. Сол кезде маған ой келді. Мен қызым мен балам есейген кезде бірден Турцияға барғым келеді, Дубайға барғым келеді, Кореяға апарып сол жақты көрсеткім келетін да. Әрине олар бірінші ол жақтан жақсы нәрсені көргеннен кейін бірінші впечатление олар сол жақтан алады. Мен сол уақытта миыма келді, да, мен енді балаларым мен қыздарым оқу тануды үлгерген екен, мен ендеше бұларды таныстыруды бірден бастайын деп, мен осы сол уақыттан бастап жылына бір рет бірінші Қазақстаннан бастап. Иә, мен қызым мен балама тапсырма бердім. Болды. Мен сендерге биыл осы жерді апарып көрсетемін, иә? Сол жылы мен сіздерге осы каньонды көрсетемін, апарып көлсайды көрсетемін, қайыңды көрсетемін. Биылғы менің жоспарым енсін. Енді сендер мынаны істеңдер. Жыл сайын жаздық демалыс уақытында бір жетіге мен сендермен демалысқа шығайық. Соны Қазақстанның ең керемет жерлерін таңдаңдар. Ең керемет өздерің ұнайтын қандай жерлер бар, соны алып айтып отырыңдар жыл сайын. Бірақ екеу. Өйткені менің жоспарым жұмыс жағдайыма байланысты. Бұл оңтүстікке барамын ба, солтүстікке барамыз да қай жағы ыңғайлырақ келеді. Материалдық жағдайым бар деген секілді, соны мен қарайық деп. Сөйтіп содан бері мен таныстыруды бастадық. Сол жылды барды, каньондарды көрдік. Ол керемет әсер алды. Оларды ол одан кейін. Одан кейінгі біз енді неге барғымыз келеді? Ақтау дағыны барып біз көреді. Сол жақты барып көріп келеді. Одан ол жақты алды көрді. Одан тағы да Қарқаралыдағы жерлерді көрейік табиғат. Одан иә, барлық жерін шүкір алтын емелдің несін паркына апарып, ондағы барлық айқайы құмы бар. Оның ар жағында бетбақ даласы барлығын шет жайын жыл сайын көрсетіп отырамын да. Олар сол уақыттан көріп, одан кейінгі бар уақытта мысалға Турцияға, Қытайға, біз Дубайға барғанда олар ондай иә, мына жағын бәрі сервистер керемет, иә, нелер мықты екен, бірақ анандай емес екен ғой деген нәрсе оның көкірегінде сайрап тұрды да. Міне біз тәрбиені осы уақыттан бастап, сол уақыттан бастап қарауымыз керек. Өкінішке қарай енді соңғы бір 2 жыл карантинге байланысты біз енді барлық жағдай көз жаққа көп шыға алмады, бірақ бұл үзілген емес. Қазақстанның жақсы жалпы аралап келдім. Осындай нәрсені қуанып мен бір жолды айтып отырсам, мына Қалдыбек Құрманәлиевке айттым да, осы бір әңгіме қозғалып қалды осындай тақырыппен. Сөйтсем ол кісі де жыл сайын алып жаңағы бір жаққа шығып, балалармен ол кісі машинамен аса алады екен. Тек қана машинамен барып, сол жерге барып, облыс па, Қарағанды ма, Қарағандының барлық жерін 10 күн бойы аралайды екен. Сол бір күні, сол келесі жылғы баратын жылы ол кісі несін таба алмай қалды. Баратын жолын, баласы ақшасын бері көріп, машинасын дайын көріп, шыға алмай қалған ба сол. Сөйтіп баласын айтып, сен жұмыстан шық та. Мен шаруам жоқ, сен жұмыстан шығасың да, мен апарасың. Мен сені ол баста келіскенім сондай ғой, жұмысын таста. Шыға алмайсың ба? Жұмыстан шығасың. Сол жұмысқа кіргізген менмін себепкер болып. Сені сол жұмыстан шығасың деп айтпайды. Шынымен біз осылай әрқайсымыз отбасымызды тәрбиелемесек, ол әрине жақсы нәрсенің жақсы жерді көруге бәрі де құмар, бірақ ол нәрсеге бірінші өз түйсігімен, өз ойымен бармайынша ол кеткен, кеткен. Айнұр. Тамаша. Кәдімгідей керемет бір сондай отбасылық дәстүр қалыптастырып сіз, иә? Енді көбіне біздің көптеген көрермендерімізге үлгі болады деп ойлаймын. Енді басқа сұрақ қойғым келіп тұр, ол мына өнер жұлдыздары арасындағы Көкпар жайында. Сол жайында айта кетсеңіз, кәдімгідей номинацияға иеленіпсіз. Рахмет, енді бір жылдың көлемі болды, біз карантин кезінде Көкпарды бастап кеттік. Қарағанды мен Ақмола жастары, өнер жастарының ортасында бір Көкпар құру. Ақын-ақын атқа мініп, карантин ешкім қайда шыға алмайды, тек далаға шығуға, сыртқа шығуға болатын уақыттарда атқа мінуді бастап, сол кісілермен бірге Көкпарды бастап кеттік. Сонымен басында екі команда бір-біріне достық кездесу өткізіп, одан кейінгі бізді қызықтырып Алматыға келдім мен. Алматыдағы осында Бауыржан Есебаев досым бар. Атқа құмар, бала студент кезімізде бірге оқығанбыз, жақсы білемін. Соған бір не жасадым, осында команда атқа мінетін жігіттер деп айтсам, ойбай, біздің жігіттер атқа мініп Көкпар тартатын адам таппай жүр ғой деп, ол ұйымдастырып осындағы бірнеше жігіттермен басы қосылып бір команда құрды. Сонымен біз ана жақтан Қарағанды, Ақмола болып Алматыға Көкпар тарттық. Алматыдан бізді естіп Шымкент шақырды, Шымкентке барып 4 команда болдық. Сөйтіп жатқан кезде ұлттық спортқа, қауымдастығына, мына Бекболат ағамызға мен не жасадым, осындай бізде ұлттық өнерде жүрген, мысалға
өзінің бір несі бар, біздің шарттарымыз бар, неміз бар, арнайы жаңағы комиссиямыз бар құрылған. Сол арқылы өнерде жүрген балаларды атқа мізу, үгіттеу, көкпарға, және жалпы ұлттық өнерімізге қарай жақындату мақсатында сондай бір дүние өткізгіміз келеді, бізден сіздермен бірге тұрып өнер көкпарының ортасында жарыс өткіземіз дегенде білдім, бірден қолдау тапты. Қазақстан чемпионатының аясында әулетада біз 6 команда болып құрылып чемпионаттың ішінде бөлек өзіміздің чемпионат өткіздік. Одан сол жерден чемпионымызды анықтадық. Одан кейін ортаға бір жарты жылдың көлемінде салып, неден елордамыздың туған күнінің аясында елбасы кубының есінде 9 командадан өнер адамдар болған: Алматы қаласы, Жетісу, Шымкент, Әулиеата, Қостанай, Қарағанды, Ақмола, Нұрсұлтан қаласы болып үлкен бір көкпар өткіздік. Соның елбасы кубын анықтады, соның ішінде ең жүлдесін алған жігіттер болды. Сонымен биылғы ұлттық спорт қауымдастығының жыл сайынғы бір ұлттық несі бар, Алтын тұғыр деген жобасы бар. Соның ішінде ең жаңағы бізге жақсы мотивация берген, көкпарымыздың насихаттауына үлкен үлес қосқан біздің өнер көкпары деп соған бір жобасын берген, соны көрген болыпсыздар ғой. Наурыз айында ұйымдастырыла ма алдағы уақытта? Бұл енді келесі жылға, иә, Құдай қаласа алдағы уақытта біз одан да көбейеміз деген ойдамыз. Біздің жүрген өнердегі кәдімгі тәуекелдер, Серік Ибрагим секілді, Бақыт Тұшаев секілді актер нелеріміздің бәрі атқа мініп көкпар тартып үлкен үлкен бір жобаға айланып кеттік. Соның бір бұл да бір жігіттердің намысын ояту мақсатында ғой. Керемет. Білеміз қиын екенін, кішкене ауыртпашылықтары көп деген дүниелер айтады, бірақ жалпы біз өзіміздің нәрсемізге өзіміз жанымыз ашымаса, оны біз қалаймыз ба қаламаймыз ба, бізге ата бабаларымыз, аталарымыз бізге жол көрсетіп кетті. Яғни ол жерде бір жақсылық бар. Әрине. Ұлттық тағам деді ма, ендеше ол жерде біздегі бір жақсылық бар. Соны жақсылап заманауи дүниеге қарай ұластыруымыз керек, үлестіруіміз керек. Дұрыс айтасыз. Сондықтан сондай бір дүние болған. Иә, әңгімеңізге рахмет. Кәмірім, мен рахаттанып қалдым сіздің әңгімеңізді. Атқа мінгіп кетті. Көкпарға қатысу керек. Иә, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет, Досымжан аға. Енді бізде кешірім сұраймыз, уақыт шектеулі. Әрине. Бірақ сізден бір әнді міндетті түрде сұраймыз. Қонақ кәде болса, енді сіз елордадан келгеннен кейін сізден бір ән сұрамау мүмкін емес шығар. Ән сұрайық, даусыңызды сағындық. Жақсы, мен осында сіздердің сахналарыңызда бір әннің тұсауын кесейін. Кеше ғана Аманжол Алтаев деген қазақтың ақтаңгері ақыны 50 жасқа келіп, соған мерейтой үлкен бір кеш жасады, думанды той жасады. Соның кешінде Қарағым деген жаңа бір әнін өзім репертуарыма кіргізіп, кеше ғана өткізіп, сол кеште өлеңін айтып берген. Соның тұсауын сахнада кессем, бүгін телеарнадан сіздердің таңғы хабарларыңызда тұсауын кесейін. Ғұмырлы болсын. Қарғаларымыз, қарақтарымыз, қарындастарымыз аман болсын деген тілек. Ой, рахмет, Досымжан. Келіңіз. Жандарыңмен аймаласын.
баспай кетип барамын. Жан Таңатар. Рахмет аға. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет. Сау болыңыз, аман болыңыз. Елордаға сәлем айтыңыз. Шығармашылық табыстар тілейміз. Жақсы, аман болыңыз. Майор мырза, жолыңыз болсын. Рахмет. Ал, құрметті көрермендер, осымен таңғы хабардың бүгінгі санын аяқтаймыз. Келесі бағдарламада жүздескенше аман болыңыздар. Әр дүйсенбі жұма сайын хабар арнасы таңғы хабар бағдарламасы қосылы болсын. Сіздерге әрдайым керемет көңіл күй сыйлауға біз дайынбыз. Сіздермен бірге болған мен Асхат Асқар және менің әріптесім Айнұр Бабаева. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Асхат, негізі тақырыпты қорытындылап жіберейік та. Тақырып, сен шетелге асығып тұрған сияқтысың ғой. Сен шетелге баратын болдың ба, бармайтын болдың ба? Бармайтын болдың ба? Бармаймын шетелге. Жоқ, көшпеймін. Қазақстанда осы жақта, не осы жақта келем, осы жақтан кетем. Болды мен Қазақстанда тұра беремін өмірімнің соңына дейін. Керек емес. Мен сөздің түйіні өзге елде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан бол. Не қыламыз шетелге көшіп, өз елімізде өсіп өнейік, өз елімізде, өз елімізді қорғап дамытайық. Өз елімізде бай болуға болады, ақша табуға болады, жұмыс істейік, еңбек етейік. Не қыламыз шетелді? Қазақстан жасай берсін, мейрамдарыңыз тағы да құтты болсын, қазақ елі. Келесі кездескенше